12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Арайлап міне таң атты, шуағын елге таратты. Ассаламағалейкум, Жамбыл жұрты. Таң жарық болсын көрермен, эфирде Рауан бағдарламасы. Бүгінгі күндеріңіз сәттілік пен берекеге толы болсын. Эфирде мен Аяжан Дәулетбек қызы және менің әріптесім Рысал Дәуренбек. Қайырлы күн, тұрғындар, көрермендер, экранның алдына жайғасқан Жамбыл телеарнасының тұрақты көрермендері Рауан бағдарламасын сүйіп көретін рауандықтар. Я, аралаватқан таң барлығыңызға береке мен бірлік алып келсін. Енді ас жатқан көрермендер болса, астарыңыз дәмді болсын дейді. Таңғас тәңірден дейді ғой. Таңғастарыңызды ұмытпай, міндетті түрде ішіп, тойып алып, ішіп жүрсеңіздер, өздеріңізге денсаулықтарыңызға өте пайдалы. Сондай-ақ таңғы жаттығу жасауды да ұмытпаңыздар. Таң сәріде жасалған жаттығу мен таңғас адам денсаулығына тигізер пайдасы өте мол. Я, ардақтағайын, Рауан бағдарламасы дүйсенбі жұма аралығындағы өзінің анықталған режимдегі жұмысты бастады. Сағат 8 болды, демек қала тұрғындарының жұмысқа оянып, жұмысқа асығар сәті. Сол себепті қала тұрғындарына сәттілік, жұмысына табыс, береке, шығармашылық өсім тілейміз. Және жолда жүргенде абай болыңыздар, себебі табиғаттың тосын мінезі ешкімді кешірмейді. Я, дұрыс айтасың әріптес, міндетті түрде жол ережесін сақтап, күнделікті жол тәртібімен жүрсеңіздер, өмірлеріңіздің де қауіп-қатердің алдын алуға өзіңіз де үлкен себепкер боласыз деп айтқымыз келеді. Сондай-ақ енді көрермендерге бүгін біз танымдық деректерді, пайдалы кеңестеріміз ұсынатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Енді қазіргі уақытта таң сәріден көрген көрермендерге енді ұйқысынан енді оянбай жатқан көрермендер бар шығар. Енді таң сәріден бізбе көріп таңғы шайларын ішіп деген секілді. Енді әріптес, енді өзің де мүмкін деп отырмын. Мүмкін шай ішпеген шарты таңғас. Бүгін енді дайындап келдім. Таңғасты ішіп, таң сәрідегі ұйқыны бізбен бірге. Бәрі таңғы асқа байланысты деп жатады ғой. Әрине. Қазақ болғасын, таң атқанда оразаңызды ашып, бісмілла деп, іс бастағанға не жетсін. Бұл әрине үрдіс қазақтарға, сол себепті астарыңыз дәмді болсын, мен шайдың дәмін көрейін. Иә, ас болсын деп айтқым келеді әріптесіме. Енді таң сәріден, біз айтып жатырмыз ғой, таңғас тәңірден деп. Сол себептіден таңғасымызды ішіп, енді таңғас ішпес бұрын өзіміздің жылы суымызды ішіп алуды ұмытпайық деп айтқым келеді. Енді біздің тұрақты көрермендеріміз де бар шығар, бүгінгі тақырыпқа байланысты ой қосып, пікір білдіріп отырыңыздар деп айтқым келеді. Сондай-ақ біздің байланыс номеріміз 45-38-00, Тараз қаласының коды 8-72-62. Әріптес, шайың дәмді болыпты. Қадірлі ағайын, біздің байланысу үшін 45-38-00 қысқа нөмірінде хабарласыңыздар деп әріптесімізді айтты. Олай болса, айтылған сөз жерде қалмасын, біз сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Әркес хабарласыңыздар, көкей төсті сұрақтарыңыз болса, сәлем жолда десеңіздер, сәлем жолдап береміз, біздің қолымыздан бәрі келеді. Біздің бағдарламада ән де бар, саз да бар, тек тамашаласаңыз барлығы бізден табылар деп әрдайым айтудан жалықпаймыз. Сондай-ақ біздің тұрақты да көрермендеріміз бар, осында қарап отыратын, бізге хабарласып, ой пікірлеріңізді білдіріп отырыңыздар. Бізде бүгін өте қызық эфир болады. Өзіңіздің басынан өткен әрбір адамның өзінен қиындығы болады, қызығы қатар жүреді. Сондай-ақ бүгін естеліктерді еске алатын эфир болмақшы. Керемет бір тақырыпты қамтиын деп тұрмыз. Ал ең бастысы біздің мақсатымыз таң сәріде тұрған әрбір көрерменнің көңілінен шығатындай эфир өткізу және де таңғы бір көңіл күйін расымен көтеру біздің мақсат сол. Атқан таң арайын, шуағын төксін деген ойда жеткізіп жатқан жай бар әріптесіміз. Енді біз бүгінгі тақырыпты да таныстыра кетін уақыт келді. Біздің бүгінгі тақырымыз біз де студент болғанбыз деп алып отырмыз. Енді шынымен де студенттік өмір өте қызығы мен, жүзі қатар жүретін, қиындығы мен әр қызықтары бірге қатар жүретін кезең ғой, керемет кезеңдердің бірі. Оның өзі 4 жыл ішінде кезең-кезеңмен өтіп, қызықтарымен бірге, мысалы, айтатын болсақ, бастан өткен оқиғалардың өзі қызыққа толы болып келеді ғой. Иә, тіпті 4 жыл, 3 жыл, 7 жыл, 9 жыл болып өтетін студенттердің бір студенттік кезмай деп айтатын сәттері өте көп сияқты мен ойымша. Әрине, өйткені студенттік кезең өте қызық, сағынып еске алатын кезеңдердің бірі ғой енді. Әсіресе енді үздік студент деген бар, енді жалқау студент дегендер де бар. Ұйқысын қимай, бірінші парға барғысы келмей. Мен ойлаймын, ең алғашқы кезде, студент деген кезде мен ойлаймын, университет еске түсу керек деп. Яғни, мектептен кейінгі ең алғашқы, яғни біздің ең алғашқы баспалдағымыз, шынай өмірге деген, біздің арман мақсаттарымыз. Үлкен өмірге деген ең алғашқы бастамамыз, баспалдағымыз деп елестетеміз, ал студенттік өмірдің расменде қызығы мен шызығы деген тақырып жайында айтқан кезде осылай отырып тұрып әңгіме айтуға болады. Енді студенттік өмір әр адам өміріндегі қиыншылығымен, қызығымен есте қалатын кезең. 4 жылы 4 күн секілді көзді ашып жұмғанша өте кететін кезең ғой, енді былай қарап тұрсаң. Өйткені студенттік кезеңді еске ала отырып, мен сол бір балалық шақты тастап, үлкен өмірге қадам басуды еске алатын кезең деп айтқым келеді. Өйткені әрбір адамның басындағы ол ыстық кезең әрдайым есте қалады деп ойлаймын. Мүмкін мен ойлаймын. Ең бастысы жаңа орта ғой. Иә, жаңа орта. Бір жыл мектепте сыныптастарыңмен бірге қызықты, қиындықты өткізесің, ал мектеп бітірген соң жаңа ортаға бейімделуің қажет, себебі университет бұл жаңа ортамен жаңа бір ортаны қалыптастыратын бір қозғаушы күш десек те болады. Енді студенттер қатарында енді ең қызық кезең аш жүретін кезең деп айтқым келеді. Көңіл тойған қарындар ашып дейді ғой. Иә, роллтонның дәмін көріп күнделікті ыстық нанға май жағып тұрып жеп, соның қызығына тоймай жүретін студенттік кезең өте қызық кезең. Негізі студенттік кезеңді бастан ескеретін жандардың бірі бірегей деп айтқым келеді. Ол ата-анасынан жырақта оқып жүрген студенттер деп айтқым келеді. Өйткені енді ата-анасының қасында жүрген студенттер, мен ойлаймын, енді студенттік кезеңнің бір қатты бір дәмін таталды деп айта алмаймын. Дегенмен де ата-анасынан жырақта жүрген студенттер ол студенттік кезеңнің бал шақтарын дәмін татып, сол кезеңдерді бірге өткеріп, қасындағы жақын достармен бірге өткізуге тырысуы үлкен бір өздері үшін бір жылы естеліктердің бірі ғой. Иә, алыста бір шетел асып оқитын да студенттер бар, шынымен арманы биік, мақсаты айқын, тіпті өзіне сенімді қыздар, жігіттер мектеп бітірген. Үлкен қалаларға, үлкен мемлекеттерге барып оқиды. Олардың бір менің ойымша бір қызығы мен қиыншылығы деген екі сөздің ішінде тек қана қиыншылығы бар секілді. Неге? Себебі басқа қала, расымды үйренісі өте қиын, тіпті басқа мемлекет болғанда одан да қиынырақ болуы мүмкін. Мен ойлаймын, студент болған кезде, егер басқа қалаға оқуға арман қуып кететін болса, үлкен жауапкершілік алады өзіне. Әрине. Өйткені адам баласы ол жерде өзі жалғыз, барлық қиындық, пәтер жалдап тұру, пәтердің ақысын төлеу, тағамға ақша табу деген секілді қиыншылықтың барлығын бір өзі өткерсе, ол өмірдің мәнін, яғни отбасындағы ұйтқы болғатқа ата-анасының қадырын түсінеді деп ойлаймын сол кезеңдерде. Әрине, сағыныш сазы ғой ол. Иә. Шынымен, иә, қарап отырсақ. Қарап отырсақ, иә, қарап отырсақ, басқа қалада оқитын бір өзіңіздің құрметті көрермен таныстарыңыз болмаса, сізде бір оқыған шығарсыз басқа бір қалада, шет қалаларда. Расымен де сағыныш деген бір оты байқалады. Өйткені қалған бір қасыңыздағы осы өзінің ата-анасының жанында тұратын студенттер енді белгілі ғой, аптасына болмаса 2-3 күнде бір рет барып келеді, сағынса барып, қарны ашса анасының тамағын жейді, сүйсіне отырып. Ал алыстағы студенттердің келіп кетуі өте қиын. Мен өзім бір-екі танысым бар, Түркияда, басқа қалаларда білім алатын. Олардың келуі сол 6 айда бір рет келеді, 5 айда, ең аз дегенде 5 айда келеді. Енді шет мемлекет деп қалдық. Шет мемлекеттер, енді қызық оқиғаны айта өтейін. Емтиханға кірер кезде Жапонияда KitKat шоколадын алып кіреді екен. Неге десек, өйткені KitKat шоколады сәттілік алып келеді деп. Yani yine ya sertlik. Ya sertlik alıp gelip yani sertlik şokolada diye natau bergen eken. Yani sirke қолдау bildirip негізі айтады ғой, енді ғалымдардың зерттеуі бойынша шоколад жеген өте миға пайдалы дейді. Енді біз қарап отырсақ та негізі енді біз KitKatты алып кірмесек те дегенмен де өзіміздің өнімдерді, яғни Қазақстанның ұлттық өнімдерін пайдалану арқылы, яғни өзіміздің емтиханымызға кіріп, өзіміздің жетістіктерімізді сол тек қана бір ғана шоколадпен емес, мен ойлаймын, дайындық барысы керек дегенмен де, бірақ енді сол Жапониядағы үлкен бір сәттіліктің белгісі екен. Жапонияда KitKat болса, бізде Қазақстан шоколады. Иә. Енді біз тағы да айтып қосарым бар, басқа да мемлекеттерде осы енді грант мәселесі қаралып жатыр. Әрине, мен осы сәтте бір айтқым келеді, Қазақстандық студенттерге бұл хабарландыру деп біліңіздер. Негізінен 2019 жылдан бастап қателеспесем Польша мемлекетінде Қазақстан басқа шетелден келген мектеп бітіруші білімгерлер, болашақ студенттердің оқу ақысы төленбейді екен. Ол не деген сөз? Барып тегін білім алуға болады. Тамаша. Бұл керемет хабарландырудан бірнеше айлар бұрын естіген болатын. Мен ойлаймын енді үлкен бір мүмкіндік деп студенттерге. Басқа мемлекетте арман қуып оқысы келетін жастар өте жетерлік қой. Ал егер тегін болса, ол тіптен керек емес. Иә. Енді тағы да бір білетінім бар. Осы қай өңірде болсын оқысаңыз да, енді бізде шет мемлекеттікпен бірыңғай қарым-қатынас бар, әрине. Достық бар деген секілді. Сол шет мемлекеттерге оқуға да біз мүмкіндігіміз бар. Егер бізді университет жіберсе, енді 1 ай, 2 ай көлемінде өзіміздің шеберлігімізді, өзіміздің мүмкіндіктерімізді сол жақта тәжірибеден өтіп, керемет бір деңгейге жетуге болады. Ол да бір ерекше. Бұл ең бастысы, қай жылы түскеніңіз болмаса, қай курста оқығаныңыз маңызды емес. Иә, маңызды емес. Өзіңіздің қызығушылығыңызға байланысты ұсыным хат жасай аласыз, сол арқылы басқа мемлекетте, басқа жоғары оқу орнына барып, біліміңізді тәжірибе алмасу жағынан шындай алуға керемет мүмкіндіктер бізде жасалған негізі. Иә, сондай-ақ негізі студенттердің ең қызықты сәттері стипендияның қызығы деп айтқым келеді. Енді стипендия өте студенттер үшін үлкен бір ақша секілді көрінеді ғой, қанша жерден ол төмен ақша болса да, үлкен жетістікпен оған жету, талпына оқу, стипендиядан құлап қалмау деген, ата-ананың күлеген үмітін ақтау деген секілді сөздердің барлығы түйсігінде тұрады. Енді қызық сәттердің бірі, айта өтейін, әлеуметтік желіден оқығаным бар. Кейбір студенттер былай жазып қойған екен, біздің шәкіртақымызды көрсек, микроскоппен көргеннің өзінде бір кішігірім бір алыстағы қарап тұрған бір жұлдыз секілді деп бір қызықты оқиға айтып өткен екен. Шынымен де саясатта не болды сонда? Қарап отырсақ, шынымен де шәкіртақы шынымен жетпейді. Өйткені студенттерге қазіргі уақытта мен ойлаймын, шәкіртақы көтеріп, жағдайы жасалу керек деп. Өйткені тағам қымбат, жолақысы күннен күнге, жыл санап көтеріліп келіп жатыр деген секілді. Бірақ енді не дегенмен, шүкіршілік деген дүние бар ғой. Шүкір деу керек. Өйткені сіз грантта оқысаңыз, сізге мемлекет тарапынан қаржы бөлініп, ал ақылы төлеп оқып жатқандар мемлекетке ақша төлейді. Сол себепті сіз қуаныңыз, сіз біле жүріңіз. Бұл өте керемет бақты. Мен ойлаймын, енді оқып төлейтіндердің де ешқандай кінәсі жоқ, бірақ дегенмен де оқымаған өзінің кінәсі. Грантқа түспеген айтқым келеді. Енді білім алып, ізденіп, талпынып, енді кейбір мамандықтарда бар, грант жоқ. Олар түсіністікпен қарауға болады. Өйткені грант саны өте аз болады мамандықтарда бар. Салыстырмалы қарайтын болса, енді экономикасы, мысалы, маманындағы саладағы гранттар өте аз. Негізі өзі аталған 2 бағыт бар ғой, жаратылыстану және гуманитарлық бағыт. Көбінесе гуманитарлық бағыт бойынша мамандықтар өте көп. Сонымен қатар гранттар санында бір ал жаратылыстану бағытына келген кезде сәл гранттар саны ақсап болады. Мен тағы да гранттар саны өте көп мамандықтардың бірі осы негізі мұғалімдер деп айтқым келеді. Математикадан мысалы физика-математика таңдасаңыздар, грантқа түсу мүмкіндігі өте мол. Себебі физика-математика пәннен емтихан тапсырған оқушылар болсаңыз, сіздерге бұл гуманитарлық бағыт бойынша мұғалімі де бар, педагогі де бар, психологы да бар. Бұл мамандықтарға, бұл сала бойынша, бұл бағыт бойынша 1 емес, 2 емес, 10 емес, 20 емес, 54 маман түрі бар. Бұл Қазақстанда ғана. Ал басқа мемлекеттерде тіпті саны өте көп. Сіз ең бастысы Өзіңізге берілген мүмкіндік ұлттық бірыңғай тестілеуді жақсы деңгейде тапсырып шықсаңыз, біліңіз, болашақ сіздің қолыңызда. Енді әріптес осы тұста өзіңе де сауал қойғым келіп отыр. Енді студенттік кезең өте қызық кезең. 11 сыныпты бітіргеннен кейін ең алғаш табалдырықты аттаған кездегі кезеңдер есіңде ме? Бір қызықты сәттер болса, біздің көрермендерге айтып өтсең. Я, есімде. Университет деген не екенін білмейсің. Әсіресе мен оқитын университетте қыздар өте көп, балаларды көзбен шалып әрең табатынбыз. Я алғаш түскен кезде бірінші ұлттық бірыңғай тестілеу ОБОТына тапсырдық. Одан соң құжаттарды жинап, екінші бір кезеңі болады екен, өнер, өзінің өнер сайысымен солай аталып өзінің өнері болмаса жеткен жетістіктер деген сияқты шығармашылық бағыт бойынша. Шығармашылық емтихан ғой айтып отырғаның, иә? Иә, екі пәнді тапсырып, Құдайға шүкір шықтық. Сонымен ешкімді танымаймыз. WhatsApp дегенге аса бір қызыға қоймайтын кезіміз. Бір группалар ашып қоялы ғой өзі. Цифрмен оның не екенін білмейміз. Жиналамыз осындай аудитория осындай уақытта деп. Ең басты жеткен жетістіктеріңді алып келіңдер деген болатын. Мен сол кезде ойланбастан 10-11 сыныпта ақындықтан, айтыскерліктен алған бас жүлде кубоктарын жинап апарған болатын. Бұл қызық дейміз бе, мақтаныш дейміз бе, 61 студенттің ішінде кубокпен келген мен-ақ болатын. Енді мақтаныш сияқты бұл енді бұл осы орайда. Иә, барды деп айту керек. Расында шығармашылық бағыт таңдаған соң шығармашылыққа жақын екенімізді көрсету үшін тіпті сол кезде мұғалімдерді мақтап өлеңде шарқылған болатын. Тамаша. Есімде жоқ, қолқалаудың қажет жоқ. Иә, бәрекелді. Мен ойлаймын, осыста өзіңді де мақтап отыру керек, кейбір кезеңдерді өйткені. Өз-өзіңізді бағаламасаңыз, сізді ешкім бағаламайды. Иә, өзіңе деген жақсы көрініш сезімдерін, өзіңді сыйлау деген секілді ұстанымдарды жоғары бағалау. Өз-өзіңізді жақсы көруіңіз керек қой негізі. Иә, дұрыс айтасың. Мен ойлаймын, ең қызықты кезең студенттік шақтағы аудиторияларды тұтастырып алу деп айтқым келеді. Иә, шынымен де қарап отырсақ, әрбір аудиторияға кіріп, осы біздің аудиториям екен, осы жерде біздің сабақ өтіп жатыр екен, апайлардың барлығынан ұрыс естіп ең алғаш кезеңде солай болған еді өз басымнан. Бір тіпті алғашқы түскен жылдары 5 минут кешігіп қалсам, бал қоймаймын, шығып кет дейтін қатал апайлар болатын. Енді мектеп кезеңдегі емес қой, айтушы еді ғой мектепті апайлар. Оқырды ешкім айтпай, артынан біз сияқты жүгірмейді, сендер жүгіресіңдер апайларынан деп айтатын еді. Расымен де солай екен. Иә, шынымен де. Мектеп табалдырығында оқып жүрген оқушылар бар кезінде бағасына жетіңіздер. Шынымен де мектептегі білім ол өте керемет білімдердің бірі, сапасы жоғары, өйткені мектептегі берілген білімді ешкім бере алмайды. Өйткені әліппеден бастап үйретеді ғой, алғаш әліппені. Алғашқы бір фундамент дейміз ғой. Иә, мектептегі табалдырықты аттау, сол мектепте бітіріп, өзіңнің ұшқан ұяңнан үлкен өмірге қадам басудың өзі бір қиын дүние деп айтқым келеді. Өйткені жақындарыңды, сол жердегі күнделікті ата-анаңды көру деген секілді тұстар болады. Білмеймін, ол енді қиын секілді. Алдыңда ақша жоқ, әйтеуір көптеп көмектеп, таныс біліспен бас қосып бір әйтеуір сусын алуды, су алудың өзі керемет ғанибет қой. Ардақты ағайын әңгімемізді жалғастыратын боламыз әріде. Келесі кезек әріптестердің дайындаған таңғы репортажына ұсынып отырмыз. Көріңіздер, керегін алыңыз. Аяулым Жаманқара, Тараз өңірлік университетінің студенті. 2019 жылы мемлекеттік грант иегері атанған. Ал 2021-2022 оқу жылында университеттен бөлінген Қазақстан Республикасы президентінің стипендиясына ие болған. Ол мемлекеттен берілген қолда үлкен көмек болды деп отыр. Мұндай шәкіртақылардың мемлекеттен бөлінуі бұл бүкіл студенттерге мотивация деп айталам. Мәселен, тіпті грантта оқитын болсаң да, грантта оқымайтын студенттерде осы грантта оқитын студенттерге қарап, ол шәкіртақыны артқанын көріп, оларды жақсы оқуға талпынуы мүмкін. Мәселен, жаңағы Назарбаев қорынан бөлінетін стипендия және президенттік стипендияны мысалға келтірсе болады. Мұндай стипендияны алу үшін міндетті түрде грантта оқу міндетті емес, тек жақсы оқысаңыз, яғни бүкіл сабағыңыз A болса жеткілікті. 2023 жылғы 1-қыркүйектен бастап университет студенттерінің шәкіртақысы 20%-ға, ал магистранттар мен докторанттарға арналған шәкіртақы 15%-ға өспек. Шәкіртақының өскеніне дән риза білімгерлер мен ата-аналар жағымды жаңалықты естіп, қуаныштарын жасыра алмады. Студенттер енді қазір зарплата аз халықта. Балалар үшін бәрін жасап жатыр. Дұрыс қой, көбейту керек. Балалардың жағдайын жасау керек студенттердің. Бәрі квартирада тұрады Алматыда, ешкімнің үйі жоқ көбіне. Дұрыс дейм. Шәкіртақысы көтерілсін. Студенттер мысалы шәкіртақысы небәрі 20 теңге. Ол ары кетсе 2-3 күнге ғана жетеді. Сол бізге жетпейді. Шәкіртақысын көтеруді мен дұрыс деп ойлаймын. Білімгерлерге жағдай жасалып, олардың шәкіртақысы көбейсе, білім сапасы артып жатса, үлкен нәтиже көрсетіп жатса, әрине еліміз үшін, елдің болашағы үшін әрине пайдалы деп білемін. Нақтырақ, 2022 жылы 31.423 теңге алатын студенттер 36.660 теңге, ал педагогикалық мамандық бойынша 50.400 теңге алатын студенттер енді 58.800 теңге шәкіртақы алады. Сондай-ақ магистранттар 76.950 теңге алса, енді 89.987 теңге. Докторанттар 172.500 теңге алса, 2023 жылы 195.500 теңгеге дейін шәкіртақы алмақ. Бүгінгі таңда әлем нарығында барлық елдер өзінің ғылымы мен мықты кадрлар арқылы ғана бәсекелестікке төтеп бере алады. Мемлекетіміз білім қуған жастарға шәкіртақыны көбейту арқылы ғылымға және білім алушыларға қамқорлық жасап отыр. Ардақтарайын тағы әннен соң қайта қайта оралдық, біздің қонақжай студиямызға қонақтарды келіп қалды. Енді бізді тақырыпты да тағы таныстыра өтейік. Бізде студент болғанбыз деп алып отырмыз. Аталған тақырып бойынша ойы болса, пікір білдіремісі хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз төменде көрсетілгенде 45 38 00, Тараз қаласының коды 8 72 62. Енді біздің қонақжай студиямызға өзіміздің меймандарымыз келіп қалыпты. Ендеше таныстыра өтсем, Мухамед Хайдар Дуват атындағы Тараз өңірлік университетінің студенттері, белсенді студенттері Асия Мутан, Қазбек Чора. Қош келдіңіздер. Бүгінгі көңіл күйлеріңіз қалай? Өте керемет. Өте тамаша. Енді біз өте өздеріңізге жақын тақырыпты алып отырмыз. Біз де студент болғанбыз деп. Енді студенттік кезеңдегі ең алғаш баспалдақты басқан кезде қызықты сәттеріңізден бөлісіп өтсеңіздер. Ең алғаш студент болғанымызға бізде 3 жыл болды. Бұйырса, алғашқы менің активистік өмірім ол 1-ші курстың 2-ші семестрінде басталды. Өзім сияқты жақсы адамдармен танысып, белсенді ортаға қосылып, біраз қырымнан танылдым десем де болады негізі. Және де жатақханада тұрамын өзім. Жатақханада қызықтарда бөлек, ерекше әсер қалдырады дегендей. Активистік өмірге қосылып, негізі жақсы адамдармен жолығып, сол ең үлкен плюс деп айтсам болады негізі. Жақсы адамдармен таныстым. Өзім басқа қаланыкі болған соң Тараздың адамдарын жақынырақ тани бастадым. Жаңа орта қалыптасты, мен үшін бұл үлкен тәжірибе болды. Жаңа орта жақсы университет қабырғасында жүрген соң не дегенмен құр оқып жүре бермей, бір қызықты нәрсемен оқудан тыс. Енді Қазбек, өзіңіз айта өтсеңіз. Мен қазір 2-ші курс студентімін. Менің ең бірінші өзіміз универге қабырғасы. Мен бірінші, бүгін бірінші барғанда, сұраным 8 жарымда ме сағат? Иә. Иә, 8 жарымда. Босатылдық, сұранып келді. Иә, әрине. Содан бастадық. Одан кейін ең бірінші келдік. Ол кезде үлкен қаланы көрмеген болатынбыз барлығымыз. Универ қабырғасына келіп өзіміздің универдің сыртынан көріп, тамашалап, оның қандай үлкен екенін, аудиторияларын таппай қиналып кәдімгідей. Бәріміз ұшығы болып, қызық ет ол кездің өзі әрбір студент деген балық шақтың ең соңғы кезеңі дейді ой, енді қызықты өткізуге тырыстық барынша, активистік өмір дегеніміз өзіміз енді, қалай етсем, барынша осы жақтан ата-анамыздан жырақта болсақ та, осы Тараздан қаласынан отбасы табуға тырыстық енді активистік дегеніміз өзіміз. Бөлек ортаға ол, ауа райы бөлек, сондай қызық бол. Екінші курс Алматы облысы. Алматы облысы? Осы Жамбыл облысы Қордай ауданынан. Енді ата-анадан жырақ болғаннан кейін ата-ананы сағыну деген болады. Енді мен ойлаймын, енді келесі сауалым, бүгінгі студенттік өмірлеріңді бір үш сөзбен сипаттап берсеңдер, қай сипаттар едіңдер? Қызықты, керемет, және де тағы қосарым. Жоқ, ондай жоқ. Жаңа орта, е? Иә, жаңа орта ол ең бастысы. Қызбек, өзіңіз қалай үш сөзбен айтар едіңіз студенттік өмірді? Белсенді өмір, және де қалайтсам. Өзгеше орта, өзгеше сезім ғой қарап тұрсаңыз, бұл керемет кезең. Сол айтарымыз. Белсенді өмір, керемет орта, керемет сезім деген қалай болсын ба? Қандай сезім керемет? Өйткені енді қалай айтсам, осы біз деген енді көп қалаға шықпаған болдымыз, ауылдан болған соң, осы қалай келіп өзгеше сезім болады да, бұл активистермен жаңа орта ең бірінші келген кезде ондай көп адаммен араласып көрмеген, ашылып көрмеген осы. Әдем-әдемі сұлу қыздарды көріп. Әдемі сұлу қыздар, әрине. Өлең айтпаған жігіттер, өлең айтып қойды. Айтпаңыз. Тамсанып, жан-жағыңызға қарап, е? Әрине. Мен ойлаймын, осы студенттік кезең өте қызығы мен шыжығы қатар жүретін кезеңдердің бірі ғой. Енді дегенмен де студенттік кезеңде қызық сәттерді еске алдық. Енді өздеріңіздің сабаққа кешіккендегі ситуациядан қалай шығасыздар? Қалай құтылып шығасыздар? Мен айта кетсем, ең бірінші өзі бірінші курста болған болатын, өзіміздің кураторымыздың әпкейіне сабақ болған, жарты сағатқа ешіп барам, не болды деп сұраған болатын, сол кезде айтқан болатын, басқаша айта алмаймын, сыртта пешоғыттан өтіп баратсам, бір апамыз тұр екен, соны өткізіп жіберу керек болып, соны үйіне дейін шығарып тастап, сумкасын алып, үйіне дейін шығарып тастаған болатын деген болатын, сол кезде күліп отыра ғой деген болатын. Шынымен де солай болды ма, әлде ойдан құрастырылған? Әрине, ойдан құрастырылған болатын, енді басқаша амал жоқ болмады, өзіміздің кураторымыздың сабағы болған соң. Апайды барынша сендірдік қой. Мүмкін осы тұста, мүмкін Қазбектің кураторы көріп қалса, ертең қалай болады екен? Енді ол да түсіністікпен қарауға болады ма сәттерде де? Енді Әсия өзің... Кешікпейтін студент емес қой. Әсия өзіңші? Менде де болды, негізі кешігу сәттері, но бірақ бізде спецсабақтардан, көбінесе мен поточныйдан кешпейтін спецсабақтардан кешігу болады, әрине, бірақ біздің мұғалімдердің бәрі түсіністікпен қарап, андай бір сылтау айтатындай дәрежеге жеткен жоқтың негізі, түсіністікпен қарайтын көбінесе. Сылтау айтпайым, барды айтам, кешіп қалмын. Әрине. Сол қойым. Енді тағы да өздерінің студенттік кезеңдегі ең жақсы көретін тағамдарында айтып өтсеңдер. Олтын төсі. Негізі макарон ғой сол. Иә, студенттердің. Иә. Қызықты сәттеріндегі тағамдардың бірі ғой енді. Алтын әріппен жазып қоятындай, иә? Иә, тағы да қояр сұрағым, бос уақыттарында тиімді өткізу үшін өздерінен жас студенттерге не ақыл кеңестерді айтатын едіңдер мысалы? Ол кісілерге айтамыз, қазір көбінесе сабақтардан тыс бос уақыт көп негізі. Факультет аралық не болса, Дулати университетіміздің неше түрлі беделді бір ұйымдары бар. Соларға қосылып, волонтерствомен айналса, және де тым болмаса, факультеттен көрінсе, ол үлкен дәреже оларға, білмеймін, алғысқа талу универ бойынша, ол үлкен мәртебе деп санаймын, негізі өзім. Айтам, кеңес берейін. Активистік ортаға қосылыңыздар, белсенді болып, жақсы адамдар, жаңа орта, өздеріңізді жаңа қырларыңыздан тани бастайсыздар дегенде. Енді өзің айта өтсің? Мен айта кетсем, енді өзімізде, универімізде көптеген кітапханалар бар, кітап оқыса деймін да, адам енді іштей дамыған дұрыс қой, ой санасы дамыған сол. Және де спортпен айналса деймін, қаншама өзіміз универде де көптеген волейбол, мысалы, неше түрлі үйірмелер бар, соларға қатыса деймін. Соңғы активист болу дейм, ең соңғы. Болмаса, бос уақытын тиімді пайдаланып жұмыс істесін. Жұмыс істесін, әрине, болу бөлек. Иә, бос уақытты айттық, өзіміздің тағамдарымызды да айттық. Енді қандай да бір ұйымда барсыздар ма? Қазіргі таңда өзіміздің факультетте барымыз, активистия кезінде болғанбыз ұйымдарда. Одан кейін факультет жағына ауыстық, өйткені екі ұйымды бірге алып жүру қиындау болады. Сондықтан факультетіміз таңдадық. Енді естуім бойынша белсенділер ошағы деген ұйым. Ол ұйымда қандай сендерге беретін нәрсесін алыңдар. Мысалы, Қандай жерлерде барып өздеріңді көрсете білдіңдер, мүмкін іс-шаралар өткіздіңдер ме? 202-ші аудиторияда қандай қызықтар өткізілген ғой? Қызықтар өте көп негізі. Бізден кіші курстардың өзі сіз деген ол үлкен абырой негізі, кәдімгідей мотивация береді. Негізі мен өзімді қалай айтсам болады, сол факультетіміздің арқасында басқа тәрбие бөліміне Дулатиіміздің модель ұстасына шақырды. Сол арқылы Тараз қаласына шықтым, және де ұйымға қосылып, мен агитациялық жұмыстар жүргізіп бастадым. Және де бір қалай айтса болады, студенттерді қарсы алу кешін жүргіздік біз үлкен саябақта. Сондай жұмыстарды өзім негізі мектепке де ондай ашылып, ондай жоқ еді, универге келіп, осы активистке қосылып, біраз қырынан өз-өзімді жаңадан танып жатырмын. Расында, бұл бір жағынан шығармашылық орта қалыптастыру, өзің бойындағы дарынды көтеру десек, екінші жағынан танымалдылыққа да әкеледі. Себебі, жыл өткен сайын қолдарыңыз ұзарады, студенттер көбейеді, балашаға көбейеді, келетін студенттер. Белсендер ошағы айтпақшы, 202 деп неге айттым? Бұл белсендер ошағының 202-ші аудитория ошағы. Сол қызықтың бәрі сонда болады негізі. Шынымен де студенттік өмір өте қызық сәттердің бірі, айтып жатым жаңадан бері. Енді бұл ұйымда қандайда бір берерін айттық, үлкен кісілер көмектесу, мысалы мейірімділік акциялар болып жатады, онда акциялар болып жатады ма? Жиі болып тұрады, волонтерствомен үлкен кісілер, мысалы қазір жалғыз басты кісілердің өзі қаншама, сол кісілердің үйіне барып көмектесеміз. Мысалы өзіміздің факультеттен осы жақында ғана біздің екінші курс студенттері балалар үйіне барып көмектесіп келді. Тамаша. Қол жетімді нәрселермен айналысамыз негізі. Жетекшіңіз кім қазір? Бізде студ деканымыз ба? Абдрасин Еңілік Нұржанқызы. Бүгін өзі де келді, өзі де толығымен айтатын болады. Не жайында қандай да бір шаралар өткен, толығымен. Енді өзіміздің сұхбатымыз қорытындылай келе, біздің таңғы бағдарлама көріп атқан көрермендерге, мүмкін достарыңа, ата-аналарыңа сәлем жолдап қойсаңдар болады. Бірінші пардан босатқан қатал апайларға алғыс айтайық. Ол кісілерге үлкен алғыс. Мен енді ата-анам алыста, мен де алыста болғаннан кейін бірінші семестрден бері Алиге барған жоқпын. Мама, папа, сіздерге үлкен сәлем жолдайым. Сіздерді сағындым. Алдағы уақытта бұйырса оқу бітсе барамын. Қазбек, өзің айта өтсек. Менде әке-шешеме енді сәлем жолдай кетсем, әке-шешем қазір Қордай ауданы Өтеген Батыр ауылында тұрады. Сол балаларың заман есен әйтеуір, қарны тоқ, барлығы жақсы, ақша бар. Главное, қарнымыз тоқ. Қарнымыз тоқ. Қарнымыз тоқ. Анда-санда жақсы нәрсе үшін өтірік айтып қойға болады. Керемет, жақсы сұхбат болды, бас-аяғы бір парды Ақшамдадық деген ойдамыз, екінші қарға кешікпе көрек, апайлар қатау. Алтындай уақыттарымды қиып келгендеріңе үлкен алғысымызды білдіреміз. Алдағы уақытта тек шығармашылық табыстар тілейміз. Оқуларымды үздікке бітіріп, қызыл диплом иесі болыңдар деп тілек білдіреміз. Тек сәттілік тілейміз. Алдағы уақытта жоғары оқу орнын негізі студент не үшін оқиды? Белгілі бір маман иесі болу үшін оқиды ғой. Сол себепті алдағы уақытта бір керемет мамандығы бойынша керемет бір маман болып, бір белгілі бір орындарда Жамбылдың жеріндегі Алматы облысының қыздары осында жерде жұмыс істеп жатыр деген атқа естейік. Көп-көп рахмет. Тағы тақырыпты айта кеткен жөн санап отырмыз. Біз де студент болғанбыз деп алып отырмыз. Аталған тақырып бойынша ой қосам, пікір білдіремесеңіз хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 45-38-00. Тараз қаласының коды 8-72-68. Біздің қонақжай студиямызға тағы да меймандарымыз келіп қалыптын. Кеше өзімді таныстыра өтсем. Белсенді студенттер, гуманитарлық әлеуметтік ғылымдар факультетінің студенттік деканы Еңлік Абдрасыл және белсенді студент Ғани Абдықадыр. Қош келдіңіздер. Бүгінгі таңғы көңіл күйлеріңіз қалай? Қара отсам енді Ғанидың көңіл-күйі жоқ сияқты. Жоқ, жақсы бай. Таңсәрдің ұйқыны ашу қиындық туындатады, енді дегенмен. Әрине, студент болса мен болады ғой. Ата-ана басы тіпті қиын ба? Әрине. Ең алғашқы сауалым мынадай менің. Студенттік өмірді үш сөзбен қалай сипаттап беретініңіздер? студенттік өмір енді жарқын, керемет, бір сөз айтқанда тамашалы бәрі. Көңілді, таныстық, әдемі, өмірімнің әдемі сәттерін көрінісі. Тамаша. Әдемі сипаттау болды. Жақсы дүниелер ғой ең басты. Бірнеше қиындықтарды айтпағанда. Енді студенттік өмірде өте қызықты сәттер өте көп болады, кешігулер болады деген секілді. Жаңында келген қонақтарымызға айта өттік, кешіккен кезде ситуациядан қалай шығасыздар? Айта бер. Мен кешігу деген менде онша қатты болмайды негізі. Енді студенттік декан деген студенттердің айнасы болып қой өмір сәтте. Ондай қатты кешігу болмаған. Бірақ кейбір кешігулер болатын жиналысқа байланысты, бірақ оны мұғалімдер түсіністікпен қарайды. Әрине, енді студенттер декандар болған кезде анамдар шен емес қой университетте. Енді Ғани мырза, өзіңіз қалай айтасыз? Кешігу енді ол болса бірінші барға болып шығар кешігу. Таңғы пробкамен деген сияқты болады арасында кешік болады. Ұйықтап қалу деген сияқты. Ұйықтап қалу деген сияқты мысалы. Иә, таңғазамен арасында кептеліс болады, автобустардың өзі жай жүреді. Адам саңғы құлады аптауыз. Апайлар ондайды түсінген, кешірмейді. Енді бара көресің. Енді келесі сауалым. Енді студенттік өмір болғаннан кейін ең алғашқы қадам, жаңа өмірге деген қадам осы кезеңдерден басталады ғой демегенде. Тағы да студенттік өміріңіздегі ең басты тағамдардың бірін айтып өтсеңіздер. Алтын әріптер жазып қоятын. Мен ондай қылыншықты көрген жоқпын атаның қасымда. Ішкен тамағым топ, киім түктеулі деген сияқты. Қасымдағы балалар енді, білмеймін, олардың қызықтамағы ролтын жазығы? Енді өзің айта өтсеңіз. Менде фастфуд көбінесе уақытын болмағандықтан, макарон өзінің дайындау уақыт болмайды. Оның өз бір қызық қой енді, оның дайындаудан мысалға деген сияқты. Енді студенттік өмірде қыздарға ғашық болу, ғашықтық сезімі пайда болады. Негізі бір көргеніне ғашық болу деген кесіңіздер ме? Сенеміз. Қалай сенеміз? Ондай кезеңдер бастан өтті мен. Баурап алатынды. Дейдәрін қандай деп ба? Не дейміз енді? Өтпеді. Өте қиын сұрақ секілді, жауап беру. Енді келесі сауалымызды қойып өтейін. Тағы да студенттік өмірдегі, бұл студенттік өмір сіздердің ойларыңызша қалай өтіп жатыр деп ойлайсыздар? Қандай деңгейде? Жоғары деңгейде десем бе, болады. Қазіргі сәтіміз өте қызық қой, негізі студенттік өмір дейтін. Әр күні бір тарихта қалатындай болады мысалға. Әр күннің бір қызығы болады, есте қалатын кездері болады. Әр уақыттың бір минутты студенттіктен санау болады мысалға. Сол сияқты қызық қой. Әр күнің әсерінде. Енді еңлік өзіңе байланысты ғой мысалға. Жұмысқа қалай бет бұрсақ. Шығармашылығы жаңа 202 аудиторияда қандай істер болады? Өзіңіздің жетекшісі құлттап ашатын өзіңіз емес пе? Естерке толы ғой, өзімен де 3 жыл болып жүргенімді 3-ші курс студенті. Бірінші курсқа дейінгі естеріктен барлығын айтып не істемейсің, бірақ өте ыстық көрінеді. Барлық қызықтар сол жерде өтеді ғой, біз барлық жиналыс іс-шара болсын, сол жерде өткіземіз, барлық дүние, идеяның барлығы сол жақтан шығады. Сабақ бітті ма жиналыңдар деген группада қып-қызыл деп белгімен тұратын сообщениелер бар ба? Оның өз бір қызық қой. Қоңырауларда мысалға барып шай дайындап шай ішіп етін кездерде болатын сол. Асхананың аспаздарын танып, қарызға жаздырып кетіп. Қызық қой. 202-нің бір өзінің қызықтары болады. Қоңырата 202 туралы айтайық сол қызық болсын. Аурасы бөлек дейді олардың. Енді қызықтарын айта өтсек, енді аурасы бөлек екенін естідік, қызықтарын айта өтсек сол арада. Деканның, факультет деканның қасындағы бөлме ғой, қатты шулауға да болмайды. Дұрыс қой, қарама-қарсы бөлмеде басқа бір мамандық, басқа саладағы аудиториялар бір шулауға болмайды. Тыныш қана идея бөлісу керек, солай ғой? Жоқ, тыныш қана идея келмейді ол бізде. Келмейді, бірақ. Көбіне бізде негізі енді қыздар көп болғандықтан Қолдар, әрине біз енді көңілді орта болған соң, дауыс қатты шығып естіп, бірақ біздің декандар ондайға онша мән бермейді, түсінеді. Мән бермей ма, түсіністімен қарай ма? Осы күнге дейін бір ештеме естімеп ма жайлы? Енді студенттік кезеңнің қызықты сәттеріне мен ойлаймын. Қолбайлау болатын, қолбайлау болу керек жоқ қой. түрткі болғысы келмейтін шығар, мүмкін қызықты өтсін, өздерінің бастарынан кешін деген секілді сауалдар туындайтын шығар оларында. Енді өздеріңіз енді белсенділер ошағы деген ұйымның бір мүшесі сіз. Енді сондай-ақ сол жердегі ұйымның қызметтеріне, міндеттерін қандай да іс-шаралар өттіңіздер ме айта өтсеңіз? Иә, жауап бермес бұрын арнаға хабарлама, қоңырау келіп түскен екен. Қайырлы таң, құрметті көрермен, біз сізді тыңдап тұрмыз. Қайырлы таң қазақ елі, қайырлы таң Жамбыл жұртшылығы және де Рауан бағдарламасының ұжымы. Мен сіздердің тұрақты көрермендеріңіз. Мынау Қостанай облысы, Киелі Қарт-Торғай жері, ұлтымыздың рухани көсемі, қазаққа алғаш әліпби ашып берген Ахмет Байтұрсыновтың тікелей ұрпағының көзіңді аш, оян қазақ, көтер басты, өткізбей қараңғыда бекер жасты деп жырлаған Мыржақып Дулатовтың елінен хабарласып тұрмын. Есімім Гүлсана болады. Сіздерге сол елден Тосын Торғай топырағынан жалынды сәлем жолдаймын. Және де мынау басталып жатқан апталарыңыз тек қана шығармашылық табыста, еңбекте жемісті болыңыздар. Алған асуларыңыздан алар асуларыңыз көп болсын. Сөзімнің басында айтып кеткендей, әрбір хабарласқан сайын тілегімнің арасында өз сіздерге айтатыным, сөзімнің басында айтып кеткенім, мен ұлт көсем Ахмет Байтұрсыновтың ұрпағымын дедім, сондықтан сіздерге жалпы журналист қауымына, Рауан арнасының ұжымы осы әрбір эфирге шығып отқан журналист бауырларыма айтатыным, Ахмет атамның әрине Алла өмір жолынан сақтасын, еңбек жолын берсін, сол кісі сияқты атақты ғұлама ғалым болмасаңыздар да журналист қауымының туын биікке көтеріп жүре беріңіздер. Жиі келе үйлеріңізде бақыт жайласын, көңілдеріңіз шалқып жайнасын, еңбектеріңіз әрдайым әкеле берсін, пайдасын, жақсылық болсын, қашанда жамандығы ешбір болмасын, алыс жақын барсаң да жаратқаным қолдасын, керегеңіз кеңейіп отбасын әрбір жан беріп құрыңыз, қызыңыз өссін қазақ деп өссін ұлыңыз, адалды серік ететін, арманға желеп ететін, бақытты жандар болыңыздар деп жалпы Жамбыл жұртшылығына және де Жамбыл арнасының ұжымына, Рауан бағдарламасына келген әрбір қонақтарымызға серік айтқымызды. Рахмет сіздерге, сау болыңыздар. Көп-көп рахмет, тілектерді жаудырып тастадыңыз. Иә, расымен көп-көп рахмет тілек айтқаныңызға, сізге және Қостанайлық ағайынға дұғай-дұғай сәлем жолдаймыз. Бізге хабарласып, ой пікірлеріңізді білдіріп отырыңыздар. Енді сондай-ақ біз сұхбатымызды әрменге жалғастырсақ, енді қандай іс-шаралар өтеді, қандай қызметі бар? Мен енді қазір университетте маман болып жұмысқа кірген болғандықтан, қазіргі таңда үлкен проекттерді қолға алып жатырмыз. Оны атап өтпей қойын, өздеріңізде көресіздер, жаңалық болашылар. Бірақ қазіргі таңда активистердің іс-шаралары жалғасады. Жаңа буын өкілдері демекші өздерінің идеяларын, өздерінің іс-шараларын қолға алып жүзеге асырады деген ойдам. Бұл жерде қандай, әсіресе қызық сұрақ қой, қандай мамандық, қандай маман иелері бар белсенділер ошағында? Бір ғана мамандық емес, бір ғана кафедра емес, ә? Неше түрлі мамандықта бар. Мен өзім негізі қазақ филологиясында оқимын. Ол жерде аударма ісі, тарих деген сияқты мысалға. Психология. Енді гуманитарный мамандықтар болған соң, сол жақта көлемінде. Көп қой негізі. Қанша студент бар группада? Группада? Өзіңіздің айналаңызда жүрген. Мен қазақ филологиясында оқимын. Үшінші курс. Бізде бір ақ бала, 41 қыз группада. Ал мировойдың өзінде біз енді корпустың аты мировой, қыздар көп қой бізде ең көп. Енді ол жігіт өзін керемет бір сүлеймен сезінетін шығар, қаншама қыздардың арасында деген секілді. Сүлейменіміз ойын. Бұл мамандықта еркектердің баруы... 50-90 ішінде өмірші қиын негізі. Қиын тегіне. Дауыс тесілмей қалады тәрін көбінесі. Қызықты сәттер өте көп жат. Енді студенттік кезеңдегі ең тағы да қызықты сәттердің бірі ол шәкіртақы деп айтқым келеді. Айтпақ, 8-ші наурыз келеді. Шәкіртақыны айта өтейін, студенттің ойы, шәкіртақы көлемі қанша болу керек деп ойлайсыздар? Қазіргі шәкіртақы мысалға жай орта сеппен ағында 36 мың басын емес пе? 36 мың жетпейді деп ойлайым адам басына. Жол үресі бар мысалға, ішкен жеген тамағы бар, жетпейді. Қанша болу керек деп армандайсыз? Осы шәкіртақы бізде болса егенде? Бізде жоқ шәкіртаға қазір. Мен осы жақын арада осы 2 ай бұрын үліктім. Бізде енді қазақ филологиясын ондай үлкен грант көлемдер болмайды ғой, сондықтан енділіктім. Енді алмағаннан алған жақсы деп ойлаймын. Қанша болса екен дейсіз? Мемлекетті асырғанша мемлекет мені асырасын. Қанша болса екен дейсіз? Қазіргі баға есептермен салыстырғанда 70 мыңнан көп болу бізге абзал еді. Университетке түнеді. Иә. Жаңа расымен орта жалақы деп қалдым ғой. Шеткі жалақы, алдыңғы жалақы болса да бір 36-ның әзір өспейтін сияқты. Себебі 30-нан 36-ның, 31.500 теңгеден 36-ға өскен кеше ғана өспе. Иә, енді бос студент болғаннан кейін бос уақытты тиімді өткізу керек, ә? Бос уақытты қалай тиімді өткізесіздер? Бос уақытты сол белсенділермен бос уақыт көбінесе. Сабақтан тыс сол белсенділермен жеке жұмыстар болады. Адам болған соң бос уақыт көбіміз деп ойлаймын негізі өз басымда. Енді өзіңіз айта өтсеңіз. Менде қазіргі таңда бос уақыт көп емес, бірақ алдыңғы жылдары бос уақыт болса, мұғалімдер әртүрлі ғылыми жұмыстарға қатыстыратын. Оның біріне екеуміз қатысқан болатынбыз, яғни Назарбаев университетінен. Жалпы ғылыми жұмыстарға қатысқан өзіме ұнайды. Сондай дүниелерді қолдаймын. Енді қыз баласы болғаннан кейін болашақта ана болады деген секілді балаларына білікті, білімді, маман иесі болып оларға тәлім тәрбие беру керек деген секілді. Енді сұхбатымыз қорытындылай келе, ең соңғы сұрағымды қоя өтейін. Біздің болашақта 11 сынып оқушыларына немесе бірінші курс студенттеріне айтар ақыл кеңестеріңіз қандай? Мектептегі оқушыларға айтарым, сабақты жақсы оқып, озат болып, алдағы тапсыратын ұбытыларын жақсы деңгейде тапсырып, үлкен маман болсын деп ойлаймын. Енді 11-ші сынып түлектеріне айтарым, ұбыты бұл жай ғана сынақ, қобалжымау керек. Барлығы енді 11-ші сыныпта ұбытыға қобалжып, үлкен дүниелерді сонымен байланыстырып қойыпты, болды өмір бітті деп. Онымен ешқашан өмір аяқталмайды. Барлығыңызға сәттілік деймін, өмірсін тілек. Белсенділер ошағының қатарына кіру үшін істеу керек? Белсенді ол керек және сабақты бірге алып жүру керек. Алтындай уақыттарында қиып келгендеріз үлкен алғысымыз білдіреміз. Алдағы уақыт тек шығармашылық табыстар тілейміз, тек биік-биік белестерді бағындыра беріңіз, биік мінберлерден көріне беріңіздер деймдер. Оқу бітіріп, белгілі бір маман иесі болып, ата-анамыздың отан алдындағы парызымызды орындайды. Иә, біз де бадамармен қарай жалғастырамыз. Бізде бүгінгі тақырыпты бізде студент болғанбыз деп алып отырмыз. Атаған тақырып бойынша ой қосам, пікір білдірем десеңіздер хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 45-38-00. Тараз қаласының коды 8-72-62. Біздің қонақтарымыз келіп қалды. Иә, дауыстарынан да байқауға болатын шығар деп айтқымыз келеді. Эфиріміз басталды. Енді таныстыра өтейін. Журналист Шоқан Сыздығылы, және де сатирик журналист Бақытжан Советұлы. Қош келдіңіздер. Бүгінгі көңіл күйлеріңіз қалай? Таңғы көңіл күйлеріңіз. Күліп оян дейді, күліп оянамыз. Танатпай. Күлкі адамның өмірі ғой. Өзің күліп жүрсең, елге күлкі сөйлеп жүрсең, таң жақсартады. Иә, күлкі өмірді ұзартады дейді. Енді ең алғашқы сауалым, енді біз бүгінгі тақырыпты біз де студент болғанбыз деп алып отырмыз. Енді студенттік өмірді қызықты сәттерін үш сөзбен қалай сипаттар едіңіздер? Бірінші, менің ең бақытты кезеңдерім қазгүл өтті. Екінші, қазгүл ұрат дейміз, қазгүл қалашығы менің жастық шағымның мәуелі жазғы бағы. Сосын мен үшін өмірдегі ең үлкен міндет. Үш сұраққа шығып. Енді Бақытжанға өзіңіз қалай сипаттар едіңіз? Үш сөзбен, студенттік кезеңді. Әл енді жаңа Шоқан айтып отырып, жалпы біз қатарласы оқыдық. Негізі біз жаңа студент атаның бірінші курсқа түскенде жаңа Шоқандар үшінші курсты оқиды екен. Бұлайша айтқанда, біз енді саздауды енді келіп жатқанда үлгі өнегелерді осылар көрсеттік десек артық айтқандық болмас. Өйткені енді ауылда өскен балалар үлкен оқу орнына барды. Ол кезде құдай жалғыз, журналистика факультеті жалғыз деп жүретін. Тек қана қазірде ғана осы журналистика факультеті бар еді. Жүректегі дүрсілдептер Mene sol gezde bası kasımızda bol, oslar jön josuktu körsetti. Bir jağından jerleş, ekinci jağından anau tüspey turup aytatın elder, oybay o jerde жаңағы үлкендер, үлкен курстың жігіттері әлімжеттік көрсетеді, анау армия сияқты ғой, қазір армия туралы да әдеше түрлі әңгіме, студенттік өмірде де сондай деп. Сол бір жағынан қобалжып барған, сөйтсек, жоқ ондай емес екен. Журналистика факультетінің жігіттері бар, қыздары бар, барлығы өнер адамдары. 90% ақын болып барады. Сол бітіргенде 90%-ның жаңағы журналист болып кетеді, 10% сол ақын болып қалады. Міне сонда мынау ақындар, жалпы өнер адамдары бір-біріне саусақ тигізбейтін деген, олар өнерлерімен барлық жерде басым жүру керек екен. Міне осылар үйретіп, соның кейін барған жерде біз бейімделе бастадық. Қарасаң жан-жағының бәрі ақын, бәрі керемет оқиды, қанша неше түрлі шайырлар бар ол жерде. Бүкіл жаңағы облыстан жиналған, мына жоғары курстың студенттері қаншама, мына табыл Досымовтың өзі, марқұм болған өзі, әнші өзі, композитор, міне шөкімдермен бірге оқыды, айта жатар естеліктер. Міне осындай жігіттердің қамқорлығының арқасында бізде былайша айтқанда басымызды көтеріп адам болып кеттік. Табылды Досымов. Байқасақ, Шоқан аға, сіз көптеген өнер азаматтарымен бірге, бір курста, бір группада оқыдыңыз. Сол жайында. Менің бірінші бақытым Оқуға түскенде менің кураторым Жамбылжабайтын келіні Алма Қараубай болды. Тамаша. Күлтегінді Хайдар Дуват, Баласағын, соның бәрін миымызға құйған Алмапай. Журфаққа түскен кезде менің кураторым Әбілпай Жылдырыстығына тақтағанбыз. Біздің бақытты болмалатын себебіміз бізді Қабдолыптан білім алдық, Зейнова Қабдолып, Тұрсынбек Кәкішевтен, Талман Амандосов, одан кейін жаңағы Темірбек Қожекеев, біз олардың қолына шай құйған адамдармыз. Солармен бірге білім алып, солардың қасында жүріп, үлкен мектеппен өткен адамбыз. Ал енді курстастырып өткен болсақ, мен мысалға Бауыржан Үсенов, Жуалының жігіті, қазақтың ұлы ақыны. Желтоқсаннан кейін марқұм болып кетті. Табылды Досым композитор. Мұхтар Бөбетаев деген мынау Үшаралдың жігіті, айтыскер ақын. Ол да марқұм болып кетті. Бегі жігіт Сердәлі деген бар, мынау жұбайлар жырын Ағотау төрінен қоныңдар. Нұрлы Мерғалиев кеше 60-қа толды, анау Атыраудағы. Ал енді одан бөлек, кім Әзімбек Жанқұлиев біздің бөлмеде тұрды. Есенқұл Жақыпбек ағамыз апта сайын кеп тұрады. Біз сондай бірінші курста ақынсың, екінші курста жазушысың, үшінші курста драматургсың, төртінші курста сыншысың, бесінші курсты бітіргенде кім екенін білмей қаласың дейтін. Сол сияқты сол ақын жазушылар, сатириктердің барлығы біздің 206-шы бөлме, екінші қабатта 5 этажда. Біз сондай ортада өстік. Ал енді қазіргі танымалдардың ішінде Бауыржан Омаров, кімнің несі? Президенттің көмекшісі. Әділбек Қала деген бір тіл комитетінің төрағасы. Полковниктерден кім Әубәкір Смайыл Тарынсыйлы лауреат ақын. Жұмабай Құлиев деген жазушы бар, Думан Кенесарын жазған. Амангелді Кеңшілікті, Кеңшіліктің баласы. Жалпы полковник, бір генерал шықты ғой. Ғани Запаров деген генералымыз бар. Одан кейін полковник кембірді Мұхтар Андарбеков деген жазушы бар. Жалпы сол буын бір өте плеяда дейміз шоқ жұлдыздардың буыны болды. Енді сол ортада жүргенімізге біз өзіміз бақытты сезінеміз. Сондай ортада өсіп өліп білім алып. Келесі сауалым, сіздер қандай студент болдыңыздар? Енді мынау біз қарағанда айтып отырмын, жаңа көзіміз осы жоғары курстың студенттерін көрдік, содан кейін бұлар қамқорлық жасады деп. Мысалы, Шоқанның өзін черный панкрат дейтін, айнымайтын, әлі де сол қалпылы сол. Панкрат черный мен кешкен. Жаңағы тамада, жәнде өлкей серілер жүреді. Мұхтар Бөпетаев бар, Табыл Досымов бар, кез келген тойды, кез келген тыйы осы қызықты жағдайлар гүлдендіріп жүретін. Тек қана осы журналистика факультетінің ішінде ғана емес жатақханасымен. Үлкен-үлкен тойларға шақыратын. Сонда үлкен-үлкен академиктер бар, профессорлар бар, доценттер бар. Арнайы сол 5-ші жатақхана іздеп келетін. Осындай жігіттерді тамада ғана апару үшін. Sonun keyin ssenariylarimizga ko'rsatdi. Kichkina yo'l boshlaw kerak qo'y. Bizda qaraymiz ssenariylar berib boshlaganda bulay boshlanglar deb suytib bizda uyrana boshladik. Bizda tamadada bu bola boshladik. Bir kuni anav bir bizning Kanada'da o'rgatayotgan tamadaga fakultet var, ottama, ottamasan, ottama, bir söz aytsan, to'xtama deb baştalatın öğrengi var ya. Artık etsin, evde sotqa verip sottama. Chimketga bir jigit alıp bargan, ülken, oku ornunun muallimi eken, sonra bizde arnayı alıp baradı o, bu yüzden de. Sonra Kanıbek Abduov degan ekibimiz tamada bo'lib jatımız. Bir vaqtda Kanıbek Abduov sal başlattı da, mağan bere saldı mikrofon, sen jalg'ashtirish deb. Sonun keyin janag to'xtamasang, to'xtama, o'ttamasan, o'ttama. Mana bizning Kanadada deb urib kelayotdim. Ari qaray unutdim da qoldim. Shundan Qanibekka aytib, "Ey, ari qaray jalg'ashtirish." Bersanga bu. Mana ondayda qiziqib o'tgan. Uni aytayin degan bu yigitlar qay jag'inda deb yuribdi. Teqqama janag bilim olish jag'ini emas, bilim so'nbelata janag biyimdiluv, tamadi bo'luv, hunarini ko'rsatuv, qay kezde suyluv manerlarini Bulay şahitlerine tanıp durgan jatakananın özü, sonun içindeki studentler, önerli adamların bir özgeşilik, bir kabiliyetleri var edi. Son kabiliyetleri bizge barınca bere bildi. Sondıqtan da қазір енді әлі күнге дейін бірге жүргіміз ғой. Мына жігіттердің бізбен оқыған жігіттерді қандай жігіттер болғандығын айтып шықты. Ал бізге ең бірінші барғанда көргеніміз таудай Tavman Amandası dedi. O neyse jurnalistika fakültetin fundamentin kalauçlardan biri. Sonun keyin Temirbek Ko'jakeyev bo'ldi. Ол да қандай профессор, қандайдың өзі Меркінің жігіті екен кейін біліп жатыр. Сонын кейін жаңағы Абил Хамит Марқабаев болды. Абил Хамит Марқабаев та әйтеуір есімде қалғанда барлығымен танысып жатыр ғой студенттер. Сөйтсе İtibar deyip, men de bir kız dursa, maa deyip de, sonra gelin, Kosparmağov deyip, men de jigit durdu, familiyelerim bir türlü yükseldi. Sonra gelin, üçümse, Alim Kulub deyip, men desem, hey, kay Alim Kulubsun, men üç Alim Kulub'da bilgüşedim deyip, Taken Alim Kulubsun, Nursultan Alim Kulub, yani Sovet Alim Kulub. Sonra ben ayıp yaptım, Sovet Alim Kulub desem, o adam dedi, erkeğinde 10 yıl oqtı bərəm qutulub, endi özüm kepsi qoy, balası kepti qoy. Birden Temirbek Ko'jakeyev salğanda keşip geldim. Kirip kelgenden atın kim dedi, Şoqan dedim. Жаманаевтің атын Бөрбасар қояды, сен Шоқанның темекінің тұқылына тартынбайсың, аты деген қойған деді маған. Мен ол кісіге жауап беру қиын ғой, бірінші курс үндемей қалсам. Фамилияң кім дедім, Шөжеев дедім. Орнынан тұрып айтты, ауыр екі атты қазақтың ұлыларының атын арқалап жүре қойсаң айналайын кешір орныңа отыр деді. Сонда Шоқан мен Шөже ақын сыйлағаны ғой. Содан кейін бізді қатарластарымыз сыйлай бастады. Совет ұлы деген несін сөйлейміз? Совет заманының тәрбиесін мен кеңес заманын өскен Әлім Құлып деп ешкім айтпайды. Көрдіңіз бе? Табыл, Мұхтар Бөпетай, Бөпе, Ұзақбай бар, Қызылауданның, Серікбай. Үсеннен өлеңай, Бауыржан Үсеніп өлең айтып жүріп күшеніп дейтінбіз. Ол өлең оқуға шыққанда ешкім оған мазаламау керек. Үсеніп өлең оқып жүріп күшеніп, тиіспеңдер дейді, тыныштық орнайды. Сол адамды сыйлауды, қатарымды сыйлауды, үлкен кішіні сыйлауды ұстаздар бізге керек. Біздің бақытымыз солай. Бір-бірлерінің сөздеріңіз ілік кетіп жатсыздар. Енді Шоқан аға сіздер бірге тойға да шыққансыздар, бақытымыз екен. Енді сол сәттер. 5-ші жатақхана 5 этаж. Bir etajda 50 бала тұрады. Әне екі жақ этаж. Бізде мысалға курстың қыздар мен жігіттер үйленетін кезде естейміз дейді. Сонда біз жаңа өзіміздің курстың кімнің өлең әні бар еді ғой. Шашынғандай баяғы шашынғандай дейді. Көзіңғандай баяғы көзіңғандай. Көркіңғандай жүрегің бұлқынғандай деген өзіміздің әнді айтып қыздар шығарып саламыз. Тағысына апарып келгенде жаңағы бек жігіттің өлеңін айтамыз. Ағотау төріне қонымдырып, кендерге әрдайым болды. Әргі өзіміздің қатарымызда жүгіндердің әндерімен сол шығарып салам. Содан кейін біздің милария, өздерің шетіңнен ақынсың, жазу үшісіңдір, тойдың өздерің басқарынбайсың деген. Сөзім курстан суырып-суырып, біздің кезімізде бата беретін, үлкен курстардың бата беретін салт дәстүрі болған. Дихан Әбдиев деген мына шоудың несі болды, газеттің редакторы марқұм болып кетті. Сол маған бата беріп кетті. 5-ші курста, мен 1-ші курста, менен кейін тамада сен боласың деп. Содан кейін бүкіл курс мені тамада ретінде toydu mağına akıllı bir şeydi. Sonra 5. dakikanın auditoriyası efirine çıktık. Raмкасынан одан Казгурат, одан нархоз, медиусіз, GMP содан Алматыға жайылып кеттік қой. Енді одан кейін енді не істейміз? Енді өзіміздің кейінгі бүгінге қараймыз. Осыларды тауып алдық. Мақсат марқұм Тесасаның жігіті. Сол бар, Ермахан бар, Мұхтар Атабек марқұм бар. Кім бар? Соларға айтты, біз кеткеннен кейін артымызда із қалу керек қой. Сендер де Казгураттың студенттердің есін арқай жалғастырып кетті. Бұлар бізден де арқай орбитаға шығып кетті ғой. Сол Самадалық мектепте, сол Казгуратта қалыптастырғанбыз, өйткені ұстаздарымыздан үйренгеніміз көпті бізде. Біздің той қазіргі тойдан бөлек болатын. Бізде әдісін қалжыңдар бөлек болатын. Сосын біз аталы сөздер, сосын қазақтың құндылықтарын айтатынбыз. Сосын біздің кезімізде тойдан домбыра тастамайтынбыз. Қазір тойда домбыра жоқ. Әне, музыкамен қазір домбыра жоқ. Біздің тойдың бәрі домбыра болды. Сол жерде айтылатын бір екі шумақ соған аға. Есіңізде қалды ма? Жылдызы сәттір ғой. Оны мысалға, шоқаным, шоқаным, аман болсын отаның деген тойға бардық. Әзімбек, мен Бауыржан Үсен, Мұхтар Бөпетай. Мен тамадамын, сол тойдың аяғында бүкіл ақша мен қалтамаса қалдым. Енді тойдың ақшасын, 100 сом ғой ол кезде. Біздің жігіттер кішкене қызын қырақ баған. Сонда енді таксимен келатқанда, шоқаным, шоқаным, аман болсын отаның деп әзімбек бастады. Сосын, сонда Мұхтар әлі іліп кетті, содан келгенден кейін, Бауыржан Үсенов енді, шоқанымай, отырыммен, жүзгірімен оталыбай, тойдан түскен ақшағайда берші менің шоталыбай, шоталды бермей кетіп, кетіп қалмашы жоғалыбай деген бір әні шығарып етті. Анау ақшаны ортаға таста деген сөз ғой, тапқан табысымызды. Сөйтіп, ұрыспайтын, әзілмен, қалжыңмен, бір ауыз сөзбен түйрек болады. Сонымен тіл тағысып жүре береміз. Мен енді бірден айта кетейін, рұқсат болса. 86-ның қиыншылығын көрген ұрпақ біз. Біздің ұрпақ. Біздің 5-ші жатақханада бүкіл КМ-нің несі болды. Тергеушілер, бірінші қатар. Бұл жерде судсовет бар, милиция бар, біздің жатақхана. Сосын біздің 5 этажда бір-бір КМ үшін тергеушілер отырды. Сонда бізді бүкіл Казгуратта кім сол жақта тергейді, сол бізде соның ішінде тергейді. Қатты қинады бізді. Бірақ біздің журфактың ауызбіршілігінің арқасында ішкім-ішкім сатқан жоқ. Ішкім-ішкімді жалаға жапқан жоқ. Бүкіл Казгуратта 16 жатақан қаншымда студенттер тұтталса да, біздің журфактан ішкім тұтты. Ол біздің журфактың мұғалімдерінің берген тәлім тәрбиесі, сосын сол оқыған ортаның мәдениеті. Ол ұсынғы дейін жүрген жердің бәрін жер. Аманғазы Кәріпжанов қазіргі. Желтоқсанның қаһарманы, менің курстасым. Сосын Әуезов деген Жезқазғанның жігіті болды. Без восстановления оқудан шығарып жіберді. Соттаған жоқ. Шонас Махановтың баласы біздің курста оқыды. Оны да без восстановления оқудан шығарып жіберді. Анау өскемен қыздары. Енді оқудан шықты, бірақ кейін қолымыздың күшіміз жеткенше біз қайттан оқуға түсірдік. Сондай біздің студенттердің ауызбіршілігі, ағайыншылығы, туған-туысқандығы. Үйімшілдігі, иә? Үйімшілдігі өте мықты. Иә, енді келесі сауалым, енді студент болғаннан кешігулер болады, сабаққа кешігулер. Сабаққа кешіккен кезде ситуациядан қалай шығатын едіңіздер? Қандай сылтау айтатын едіңіздер? Сабаққа кешіккен дедіңіз ба? Иә, қандай сылтау айтатын? Мен айтайын бірінші. Біріншіден мен 101-102 деген топ болады курста. Мен топтың старшысы болдым. Екіншіден, мен факультеттің правком председателі болдым. Үшіншіден, мен 3 жыл оқыған военк оқимыз, әскери сабақ. Сонда командир взвод болдым. Сондықтан кешіккен жоқпын шықты. 3 жыл, ә? 5 жыл. Шоқан негізі? Ең кешіккен жоқ. Үздік студенттердің бірі болдым. Қызыл диплом алып. Содан кейін өзі жаңағы жоғарғы курс студенті сол әбден командир болып үйреніп қалған ғой, сондықтан да маған қой отыр, мен айтайын, мен айтайын деп, әлі де болса әлім жетті көрсетіп. Мен сабақтан кешіккен жоқ, бұлар кешікті. Бұлар кешікті, білемін енді. Анау кім бар еді кешіккендер туралы. Жалпы енді әрбір жағдайлары болады ғой. Содан кейін бір күні мен сабаққа бір 3-4 бармай қалдым. Бір семестр бармай қалдым деп айтып отырмын. Содан кейін қой енді не академический алайын дедім, ұят болды дедім. Сөйтсе, бір старысымыз бар еді, Таңбек Абдуов, мұна шоқан сияқты қолды старысы, содан кейін, ой, бақчан, давай, İgzam dayında, ne tapsuruğa dayındadı. Tüm etmesem erteyip gidin barındı, ne deyip koydu, ötülüver dedi. Mukarın şöyle jaksı deyip, dayında alıp, janağı bärliğinden ötüp keldedim. Bärliği durus. Bir vaxta Kojukeyev'e geldik. Al Kojukeyev'e geldik, hem patalı. Sonra aldığımda oturman, deyip koydu. Oy, bu tük yok mu? Patıştapsın mı? Ne bu? Ağırdım dedim. Sonra türüme karab, ağırığa oksamaysın dedim. Yo, ağırganda belim ağırdı. Men ana nemne belim öz armiyadan jaraqatlanyp kelgen bar. Sonu körsettim, nemnesin tüşirip algandim. Sonu körse rentgendim, sinip betep qaratayım, anadan tük görünbeydi. Biroq bekerden beker tüşirmeytin şar, ağırgan şarsan anıqtamanglar mı dedi. Sonan keyin olar anıqtama bermeydi dedi. Qala bermeydi dedi. Men anau Narodniy deydi, xalq emishisi de qaraldım desem, tarqıldap turib ketdi. Onda barib jaraq deb qo'yib bergeni bor. Al sol Qo'jakeyev, ja'a aytib o'tiribman, o'ta qatal bo'ldi. O'ta jatanaga deyin barib tekshirib turatdim. Studentlarning arasında anekdot bo'lib ketgan. Bir kuni televizordan jangalik bo'lib yotmaymi? So'ysa Qo'jakeyevning uyini ko'rsatib qoladi qo'y. So'ysa bir student aytdi, "Ana yerda Qo'jakeyev balkondan qarab turdi." So'ysa sol kezde Qo'jakeyev kirib tur ekan. Сөйтіп, Қожекей балконнан емес, желкеңнен қарап тұр деген. Бірақ сол Қожекей тағы да бір жігіт, ол да қатыспаған, тамдас дейді. Кейін Қали Запаров генерал болды. Қазір Алматы облысының немесін басқарады. Министр, жаңа ішкі істер министрінің жаңа орынбасары болды. Міне сондай жігіт. Сол таң жаңағы телеарнасы енді ғана ашылған кезі, соған кіріп, репортаждар жасап, сөйтіп жүрген, көзге көрініп жүрген кезі, сөйтсе, қайда болдың десе, таңда болдым дейді. Оның не десе, телеарна десе, таң деме шаң шығарайын болсы дейді. Сол бір жігіт бар еді, сенші десе, өркенде дейді. Анау студенттердің газетіме жақында шыққан, өле алмай жүріп өркенденең бірдап қояды. Сол бірақ жаңағы бір проблемалық материал көтерілген. Мені сауынды сиыр, сары бөшке, сауынды сиыр сыраға айналып кетті деп. Ол кезде сыраларды жаңағы бөшкемен сатып, сары. Класса сатып. Соны оқыған екен Қожекеев. Сонда барлығын не қылды, бағаларын қойып кетті. Мені шығарып еді, мен де алып кеттім, екеуін қалдырып. Жарайды, сендердің жазатындарың бар екен, журналистерге ең бірінші жазу керек деп. Барлығын ішкімді құлады. Ол мұғалімдер жазды, Қабдоловты қатал етін, Қожекеевті қатал етін. Бірақ дегенмен енді жағандай жазуы бар, жаңа өздері баспасөзде жиі көрініп жүргендерге түсіністікпен қарайтын. Солар көтермелеп отырады. Міне осындай да. Ал енді мынау қызықты сәттері дегенге тоқталып өтейік. Табылды досым марқұм, сазгер, әнші, бард дауысты біздегі Қазақстан бойынша жалғыз жігіт болды ғой. Сол ен күні-түні жатақханада ән шырқап жүреді. Соған бір күні мереке деген курстасы бойы Атыраудан өзі. Атыраудан жігіті. Соған барады ғой табылды. Ал табылды енгезердей жігіт. Бойы 1,80, 2 метрге жуықтаған өз денелі. Соған барып, өздеріңіз білесіздер, студент жатақханада кім жатты біледі. Қыздарға барсақ, біреудің костюм шалбарын аламыз, біреусі көйлегін аламыз айтады, тоқтай. Барын айтыр, киге жібереді сол. Кім қызға барады? Әдемілеріміз. Ал аналғаға берейін десе, бәрін келмейді. Өзі кішкентай қой. Сол табылға барыпты. Бәрінен анау костюм шалбарын алған бірдеңесін алған, ең соңында табылға барды. Несін сұрап отырдық, табылдың көзінің курткасы бар еді. Бұлғары, әдемі, ұзын өзі. Мынау аяқтан әдемі көрінеді, табылға әдемі жарасыр. Соны берші дейді де, анау айтайын, сен өз денеге қарасаш, маған қарасаш, мынаны қалай киіп барасың десіп, немене, сонда бергің келмей тұрмайды. Мен табылды ақ көмшек, кисең киіші деп беріп жүрген ғой. Соны бір күн өтеді, екі күн өтеді, жоқ, мереке. Үшінші күні келген ғой, табылға. Соны келген, келдім ғой деп, келдім деп, екеуі құшақтасып, отыр деп, сөйтіп тәтті шайын беріп, жақсылаттып, дастархан жасаған, рахмет саған не қылып, екеуі көңілденеді, біраз жаңағы әңгімесін айтады, шайлатып отыр. Бірақ та тер шығады маңдайдан, содан кейін айтады, мереке, әкесін өлтіргенді де айтады, айып етпе табылды. Анау шошып, курткасына барайық, бәріне тұршы дейді. Анау атып тұрады, бүйтіп тұрса, курткасының барлығы дұрыс. Сол, не болды десе, бүйтіп қарашы деп, артқа қарайды дейді. Сөйтсе, арты ойылып қалған ғой. Арты ойылып, не қылып сөйтсе, ол кезде плита қояды ғой. плитаға жақ қыздармен әңгімелесіп отырып, қызды-қызымен соның үстіне отыра қалған етіп сөйтіп әкеп берген. Міне сондай да қызықтар өткен. Ал негізі мына жігіттер тамады болды, біз де кейін тамадылықты үйрендік. Біз төмен курстарға қамқоршы болып жүретінбіз. Шоқан айтпақшы, барлығын осы дастарханға қоятынбыз. Сол жас балалар енді ғана түскен бірінші курстың, бізден төмен курстың студенттері көздері жаудырып қарап отыратын. Енді жатақхана Алматыда оқисың, ең басты проблема ол кезде тамақ қой. Міне сонда тамақты ортаға тастап, ортаға қойып, бірін-бірімізге қамқоршы болып жүрміз. Біз тойдан келгенше бүкіл жатақхана ұйықтамай күтіп отырады. Сақтыңдарсыздар ба? Енді бүкіл пакетпен келесіз, сосын бөліп келіп Facebook var. Sizde Facebook var mı? Var. Her takırıkta, her türlü okuyalarda dediniz. Şimdi bir alev alatın, aytatın da cazbana soru aytsanız. Ben Facebook alğaz payda bulganım cazıp biledim. Bunu köp. Şimdi ben Facebook'a bir cazganımda bükül әлем шулады, Қазақстан. Одан кейін мені милиция қыспақ қалды. Құқық органдар. Onu жазы olmaydı. O, ben Kazgül Şulak'tan Kopıcık duyduğumda yazdım. O, kay kızdır şamanın? Eğen olasın. Biz stüdent kezimizde, bizim Kazgül'ün 8 kızını öldürüp gittik. 8 kızını. Bölşüktep, bölşüktep, nege kuburga taq ketedi. Kuburga taq. Eğen bir kızığını aytayın. Bir günü toydan шығып, tön ortasında gelip, Al-Farabi jaqtan tüstüm, toğır jaqtan. Kolumda 2 paket. Onu tüp, endi taksiga ақша төлеп, қазір оратын көбіміз қақпақ әрең ашылады өзі. Сонасын ағай деген бір шыңғырған дауыс шықты. Жан-жағыма қараймын, ешкім жоқ. Тағы қарасам, сөйтсем мына Весновка деген жоқтан, көктем дейді, Есентай өзенінің қазіргі. Сол жақтан бір қыз ойбайлап жүгіріп келе жатыр. Тоқтап күтіп келсем, ағай, сөйтсем бір қонақта келдір екен. Бірінші жатақхана ең шет, мен жатақханаға апарып тастаңызшы дейді. Как раз қыздарын бөліп жатқан кезде. Сол бірінші жатақханадан екі қыз өлді. Ondan kızmadan kuşakta alıp, kolumdan dırdır edip, ben kolumda iki paket yataqxanasına kelatımız. Ana, ülken yolu emas, o yaqa bak, kıyış yolmen jürüsün, tal-talın basымен. Sonra kelatqanda sezdim, артымнан біреумен неғып келе жатыр, аңдып келе жатыр. Аяқ кесіліп келе. Ана пакеттің ішінде шампанды қолға алдым, төбелесі келсе орайын деп. Сөйтіп шампанды ұстап, ана қыз мені дірілдеп келеді, екеуміз жайлап бірінші жатақхананың алдына келдік. Келгеннен кейін жаңа қызды жатақхана кіргізіп, өйтіп-бүйтіп, ол қыз мені құшақтап сүйіп, рахметін айтты. Екі қыз өлген сол жатақхананы. Кіріп кетті, қызға қарап тұрып, бұрылып қалдым, алдым да, әп-әдемі сұп-сұлу қыз тұр ғой. Төн ортасы ғой. Қолымдағы шампан жерге түсті, пакет жерге түсті, шашылып тұрып қалды. Сөйтсем сол кезде анау біздің Калининский дейді ол кезде. Калининский ровыда жігіттерді қызығып келдіріп қойып, ана түнімен аңдыған екен ғой. Сөйтіп, соларға бізде қосылдық, дайында деген болады, оқыды деген болады. Сөйтіп уақытымыз ұстатып қой сол мені. 8 қызды өлтіргенді. Сол біздің жаңа көктемде тұрады екен. Соның бәрі мен бастап жазып, қаншама шулап, Фейсбуктан. Енді одан кейін мен енді, менің ең жақсы тақырыбым армен. Ауғанда болған, Анголада болған, Кубада болған, Вьетнамда болған ағаларымыздың бәрі ұмытып қалды. Өзім мынау 43 әйел, ауған соқтатын 43 әйел болды. Сол тақырыпта менің ең басты тақырыптарым. Фейсбук демекші жалпы бұл жақсы болды ғой, елді бірден жариялауға, бірден көрсетуге. Осы студенттік өмірлер туралы, әсіресе мен туралы Ермахан Шайық көп жазды. Енді ешкім күлкіге қалғысы келмейді ғой, сағыз үресің. Соның өзіне жаңағы күлкілі жағдайларын білдіріп қойды, студенттік өмір деп үзбей беріп отырдығы. Ал оны студенттің өмірдің өзінде өркен газетіне шығаратын. Кейін Фейсбук болса, әлеуметтік желі арқылы тағы да жарияланды. Кейін там-тұмдап өзімде жаза бастадым. Өйткені менің де еске алатындарым көп. Мысалы, жігіттермен оқығанымыз айтып отырмыз. Ермахан Шайқы өзі сатирик болса, Нұрғын Қонтайұлы деген ол қазір немнесінің факультетінің деканы болып отыр. Жаңа кімді генералымызды айттық. Ғабит Мүсіреп деген егемен Қазақстанның қазір бас редакторы болып отыр. Міне осындай жігіттер көп шықты. Әрине студенттік кезде бірімізбен айырылысқанда қызықты жайттарымыз да көп болды. Соны біртіндеп, ал бірақ қараймыз, шығарамыз, жазамыз, бірақ ешкімге ешқашан өкпелемейді. Ал енді кейін мен де бұлай не қылып жатырмын, сатира жазғанда, мен әлеуметтік жағдайдан көрі әлеуметтік саяси тұрмыс тіршіліктер, тұрмыстық сатираларға көп мән беремін. Сынау, қотырларды сынау дейді, бұл тек қана бір адамның бойындағы емес, заманның, қоғамның бойындағы сатираларға бой беремді, соған бағыштап жазылғандарды соңғы кезде соны жариялаймыз. Фейсбукта айтқан қорқынышты оқиғалардың бәрі айтылып кетті. Енді кішкене қызықты сұрақтардан да қоя өтейік. Енді келесі сауалым, енді студент болғаннан кейін қазіргі уақыттағы студенттердің ең тағамдарының бірі енді роллтон, макарон ғой. Енді ал сіздердің кезеңіздегі тағамдарыңыз қандай еді? Ең басты тағам студент кезеңдегі. Осыған байланысты бір қызға айтайын. Нархоздың қыздары қонаққа шақырып, тұяқтан нархоздың жігіттері бір қызғанып, төбелесіп, қырылысып, біз енді мұқтар ұзақпай ән айтқан біз омбардықтан біздің қыздар сол түн ортасында аш келдік. Вақты жабық, біздің жатақхананың мықтылығы балкон-балкон өріліп кіре бересің. Сосын екінші этаж тұрамыз, екінші қабатта 206-шы бөлмеде. Сол келіп қарны ашты болған кезде ұзақпай жүгіріп кетті тамақ іздеп. Қыздардың бірі ұйықтап қалды, естің бірі жоқ, бірақ үшінші этажда асханада бір қазан қайнап жатыр екен, қазір алып келіп дайындалыңдар деп. Сыраға азу жаңағы мен секционный дейді бізде 3 бөлмелік, 2 бөлмелік. Мен 2 бөлмелік тұрам. Соның бәрін дайындап қойдық, екі есікті ашып тұрмыз, анау жүгіріп, қазанды көтеріп алып келді. Әкімбеттен балконға шығарып, үстін одеялмен жауып қойды. Іздегендер ешін тап қысты. Содан қалған нан, қатқан нан, пияз, мияздың бәрін турап, тәрлікенің бәрін қойып, қасықтың бәрін қойып, Мұқтар Өкеметбай отырдық. Біздің диван болатын, біздің кезімізде нелеріміз мықты болатын. Содан ұзақбай барды да мені қазанды алып келді. Мантай стол қойын, бізде отырмыз. Қазанды ашты да, ұзақбай сол қазанға қадалға үйді қаттыға қалды. Сөз жоқ, дым жоқ. Сілекейіміз шығыр, біз отырмыз. Қашымдан құят деп. Анау қадалып отыр. Сосын бізде амал жоқ тұрып қарасақ, қазан толы бигуди екен. Біреу ертең шайға барам деп, қыз қазанға бигуди деген еткенге шашымды бұрқыратам деп. Соны біз ұрлақ келгенбіз. Бигуди болып аман қалыпты ғой, қазан әйтпесе ұрлап кететін едіңіздер. Содан ұзақбай бордай тозғыр бигуди деді де бүкіл қазанымызды балконнан лақтырып тастады. Содан екі апта үшінші этажда екі қыз жоқтап айтты, біреу қазанын жоқтады, біреу бигудиін жоқтады. Өте қызық тамақ мәселесіне келгенде былай айтайын, біздің қыздарымыз мықты болды. Үлкен курс, төмен курс, ауылдан тамақ келетіне келе, соны жігіттерді шақырып, тамақ ішіп кетіндік, шай ішіп кетіндік. Сосын енді олар бір мәселеде қыздардың үйімшілдігі, бөлінбей жағады. Ал екіншіден біздің буын тамадалар, шоқжұлдыздар біз ашып алған жоқпыз. Мысалға, мен өз басым айтайын, мен аптасына 100 сом табамын, стипендиямыз 40 сом. Бірақ мен 90 сом стипендия алдым. Шоқан Уәлиханов атындағы кәсіподақтың стипендиямыз бөлек, мен суббота баспешкен той басқарамын, 100 сом табамыз, 100 сомнан бөлек тамаға келеміз, пакет-пакет қап. Оны бүкіл жатақхана күтіп отырады, соларға таратамыз. Ана кірген бетте вақытыда алғай орыстар ғой бізде. Төт Валя, төт Надя, бабка дедің. Соларға бірдеңесін беріп кетеміз. Сол күні вақытыда отырған кемпірге айтамыз, біз тойдан келеміз. Түнде екіде ма, үште ма, есік ашық тұрсын, өйткені біздің әкелетін білет деп, түнде есікті ашады. Оны көрілгеннен кейін бүкіл жатақхана ұйықтамайды. Сол жағынан біз өзіміздің орта, өзіміздің буындар, мысалға, тамақтан кенде болған жоқпыз. Мынау, шөкең дұрыс айтады, жалпы журналистика факультетінің өнерлі жігіттері жаңа ақындығы болса, қабілет тамадылық болса, тамақтан онша тарыла қойған жоқпыз. Оның үстіне қыздарымыз жақсы болды, қыздары инабатты болатын, тамаққа шақырып. Сол 20 жылдықта кездесу болды ғой, өзіміздің курстастар арасында. Сонда сол сөзді өлеңді еттіріп жазып, қыздарға рахметімді айтқан мен. 5 жыл бізді асыраған қыздарымызға рахмет бар көрімменді. Сол сияқты бір күні жаңа тамақ демекші бір Мұхтар Атабек марқұм болып кетті, мына жерде Шымкентте телеарнада бас редактор болды. Сол досым, курстасым құдашасы кетті. Құдашасы келген, жәнінде 2-3 қыз бар екен, неден ұста оқиды екен өздері. Соның келген, ойбай, бақчан енді не істейміз дейді. Не істеуші? Сөй айтты, давай бірдеңе ұйымдастырайық енді, ұят қой құдашаның күнігі келіп жатқан бір іздеп келгендері. Нан алып кеп қойдық. Бөлішке әкеп қойдық, оның бәрін қыздардан алып жүрміз ғой, жүгіріп сенсек, оларда да түк жоқ, бір жақ шығып кеткен кебіреулерін табамай қалдық жақсы. Отырмыз, соның кейін не істейміз. Söyle muhtar da huğu bir vaxta naan da kılaydı, üç bırıştap, tört bırıştap, döngüleyip, kesip, her yerge koyup, kızlar uyalmanglar, üç bırıştı, tört bırıştı, döngülük nandan jep oturunlar. Anlatırdım, sonra gene aytdı, kazir kızlar deyip, bir vaxta öylen oquytınızdı, gitara tartatın jigitlerin bärini alıp keldi ғой. Құлашасын күтіп алу керек, қанша деп ыстық шай беріп отыр, біреуі өлең оқып жатыр, біреуісі ән шырқап жатыр. Думандатып жібердік қой ана жерде. Анау қыздар енді ондайды көрмеген, медиусты ондайды жігіттер де жоқ қой көрсететін өнерлі. Соған аны көрді, ауыздары ашылып, көздері жұмылып қалған бір уақытта кетіп бара жатқанда біреу тырқылдап бір қызды күле береді ғой, күле. Не болды десе? Не болды деп сұрадық қой, жайша күліп жатсың ба десе. Мә, тірі ақынды бірінші рет көріп отырмын. Біздің бір жігіт, бір жігіт айтты. Ал енді негізі Жашөкең айтып отыр ғой, біздің қыздарымыз, курстастарымыз ол жағына жақсы болды. Барлығы дауылдан жиналған ғой, оларға да бірдеңе кептіреді айтып не. Бұлай өлі жегенше бөлі жегі дейді ғой. Тура сондай қалыпта болдық біз. Біздің курстың бір жігіті мақала көп жазатын да, гонорар табады. Гонорар қазір қаламақы төлемейді жүреді. Сөзіңізді бөлсең кешірім сұраймын. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен осы тұста. Хабарласқан көрерменіміз бар екен. Облыс әкімі мынау газет журналдарда. Бақытжан мырза, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен осы тұста. Қайырлы таң, біз сізді тыңдап тұрмыз. Ассалаумағалейкум алаш жұрты. Қайырлы таң. Таңның нұрлы күні шуақты елі қуатты қазақ елі. Ya biz sındaktırmız, hayırlı ta'n deyimiz. Ben moyun kumdan udaların bek bulatı kaldarız kılay jaksı ma? Jaksı var, özünüzde kalay. Jaksı, deysemizlik kundarizge səhsizlik, şağarmaşlık tabış dileyim sizlerge. Rahmet. Konaktarga da sonday səhsizlik, jaksılık dileyim. Ya bugünkü, bukul dünyayüzlük radyo günü kutlu olsun. Osu merekime bukul Kazak elin, onun içinde Жамбыл облысы, moyun kuma udanın Türk Çılgın olsun merekimen kutuqtayım indi. Buna ikisinde kutuqtayım indi. Radyoga da, televizyaya da, akındığı var, çeşendikleri var, yazışlıkları var bu kişilerde de. Soğan indi, radyoga katsız var adamlar koy indi, kutu olaversin barlığa. Buna ben de tağırıplarımızda baylansı kişiyle koyup kıraytayım indi. Bizde süzet bolğanımız deyimiz indi. Berimizde ben indi, Joğargı oğurun sırttayı okudum. Yılına ekret barıp durasın biz, köktemde, küzde. Biraydan okuydum biz endi. Sündük ömürde ömür kızık koyu endi. Bırak beni üç balanı okuttum, joğar orunda okudu barlığı. Yanağı şimdi yataklığı yattı, paterde yattı, üyde yattı degende, sonra 4-5 yıl okudu, beni okudum, beni bitirdi. Sündük ömürde öte kızık koyu. Sonra biz sırttan okup zürüp, biray barğanın özünde köm nerseni bilemiz, köm nerseni okunamız, okuyumuz, sütemiz, kıdıramız degen sıkıldı ağabeler. Yani 5 yıl okuyanda, 7 yıl okuvatır medinisterde. Onun bir kızık ömür koy. Adam birinciden bilim aladı, ikinciden terbiye aladı, üçüncüden el jürtü biledi, söylese biledi biledi, tanısıldı biledi, bärliği yaxşı biledi koy. Studentlerin ömrünün bär beygil koy bizge endi. Bizning jaamına Taraz'nın özündegi ana studentler üyi boldı, Kaza Şerha Murtazasındagı institutun nesi bolup ketti koy endi. Üyi bolup ketip jatır koy. Endi studentlerge köp köngil bölgenimiz yaxşı. Өйткені біздің болашағымыз, келешегімізде сол студенттер жақсы тәрбие алса, жақсы білім алса, студенттеріміз ертеңгі күні еңбекарласа, үлкен нәтижелерге, жетістіктерге жетеді, жақсылықтарға жетеді. Сондайлардың игілігін көре берейік, жақсылықтар көп болсын. Келіп отырған екі қонаққа да рахмет. Бұған дейін де мен тыңдап отырмын. Енді телевизияның жағы таң шолпаным бар, таң жарығым бар, таң хабарым бар. Rauan бағдарламасы бар, мен бәрін бірдей, радиомың бәрін қосып, бәрін қарап тыңдап отырамын енді. Сен қабырларды жібермеймін, барлық қабырларды естіп отырамын. Сондықтан бұл кісілерге үлкен шығармашылық табыс тілеймін жұмыстарына. Бақытымыз жақсылық болсын, студенттеріміз көбейе берсін, тәлім тәрбиесі мол болсын, алған білімдерін, жаңа еңбектерінің бәрі халықтың игілігіне жұмсала берсін деген тілегімді білдіремін. Рахмет. Көп-көп рахмет. Рахмет. Хабарласаңыз үлкен алғыс білдіреміз. Тағы да ой пікірлеріңіз білдірсеңіз де болады. Біздің байланыс нөміріміз 45-37-00, Тараз қаласының коды 8-72-62. Енді әңгіме біз әрі қарай жалғастырсақ болады. Біздің бір курстың жігіті қаламақы болатын, газет көп жазатын. Сол ешкімнен ақша сұрамайтын. Сол бір күні ақшасы таусылып қалып, қарны ашқан ғой, не істерін білмейді. Түн ортасында қарны ашып шықты, біздің асхананың әр этажда бір асхана бар ғой, сол асханаға шығып, балконға шығып айқайлап тұрып өлең оқыпты. Қыздар алаулаған күлсіңдер, елдің көркі, жердің көркі күлсіңдер, күннен гүлді аялаймыз әрдайым асқазанға қарайласып жүрсіңдер депті. Қарнашты ғой. Соны естіген қыздар, жаңағы өлеңдескен қыздар келіп алып кеткен ғой. жүріңізді. Қарны ашқаным деген болды. Бір ауыз сөйлеуіммен сол күні қарнын тойдырған. Оның өзі үлкен адамгершілік. Курстың, жатақхананың, қыздар жігіттердің арасында. Сол жігіт кейін енді үлкен қызметте істеп жүр, әлі де істеп жүр. Осы жақында алпысқа толайын деп отыр. 14 күні 60 жасқа келеді, бірақ тойды кейін жасайды. Ұрлап емес, сырап жеп. Иә, сол кісі айтады ғой, мені асыраған біздің жатақхананың қыздар. Көрдіңіз ба? Өйткені бұл кездің қыздары кеңпейіні болды. Өйткені ата-ананың тәрбиесі бойы болды ма? Өйткені бір жағынан ойлап қарасаң, қыздар бізді тамақпен асырайды, шайын береді, тамағын береді. А біздің қазір ұраттың ішінде өзіміздің кинотеатрымыз болды. Біз ақша тапқанда сол қыздарды бөлмей киноға апарамыз. Қалаған киносын көрсетеміз. Тамаша. Иә, болды. Ондай қызықтар көп. Қалым ақы туралы жалпы дұрыс айтады. Ол кезде мысалы егемен Қазақстан болсын, жасалаш болсын, барлығының жаңағы сатиратуралары, айдарлары болады. Мысалы егемендікке сөз сойыл, соның кейін жасалаштыға сүзілген сөз деп бара журналы шығады. Міне соларға мен мысалы өзімнің сатирасын сықақтарымды беріп отырсам, телетондарымды жазып отырсам, міндетті түрде айына, айды соңына қарай қаламақы алатынбыз. Ол қаламақы бір стипендиядан кем болмайтын. Міне сонда көрдіңіз бе, мына жақтан стипендия аласыз, мына жақтан қаламақыңыз жұмыс істемейді. Ал кейін үшінші курстан бастап бізде жұмысқа тұрып кеттік. Ол кезде баспасөздер, кейбіреулер газеттер, кейбіреулер журналға тұрып, мен баспаға тұрдым мысалы. Соның арқасында күйеу келтіріп қызды тойынды қыл деген алғашқы кітабымды де шығардым. Қазақ университет баспасына. Сол санат баспасына. Санат баспасы, кейін санат баспасы. Абдраимов деген болатын, кейін олды қарасам Талас ауданының Серік Абдраимов. Олды қамқорлық танытып, мынау студенттерді ең бірінші 0,5-те ставкаға алды. Ал сол бір ай өтпей жатып, жаңағы толық ставкаға жұмысқа алды. Иә, енді сұхбатымызды қорытындылай келе, сіздерге ең соңғы сауалым, өздеріңіздің пікірлеріңізді білдіріп өтсеңіздер. Енді бізді көріп отқан жас студенттер бар. Жас білімгерлер бар, 11 сынып оқушылары бар. Соларға айтар ақыл кеңестеріңіз болса, қандай ақыл кеңес бересіз? Әсіресе қазгуға түскісі келетін жамбылдықтар бар ба? Мен әскерден келіп, үйге келмей бірінші оқуға түстім. Шетелден служит еттім, шетелден келіп, Алматыға түсіп, оқуға түсіп, содан мен армиядан үйге келдім. Сол кезде әкем, шешем қайда жүрсің дегенде, қазгуға оқуға түсіп келдім дегенде әкем айтқан, балам, ер адамдықтан ең жастығының жалындаған кезі, өмірдің бақыттың кезегі студенттік өмір, одан кейінгі ит өмір деді. Әкемнің сол сөзі есімнен кетпейді. Сол сияқты енді қазір 4 жыл оқиды ғой, енді 4 жылда студенттік өмірдің орта, ұстаздар, жалпы қайғылары оқысам да, адамның өрісін кеңейтетін, кругозорын кеңейтетін. Енді мен қазіргі студенттер өзім көңілім толмайды. Өйткені мен лекция оқимын да санда, Алматыда, колледждерде, институттарда нелерде. Сол кезде жастарда, қыздарда да, олдарды тақырыптармен көп саласамыз. Өйткені оқудың қадірін кетіріп жүрген мынау ақылы институттар. Сондықтан енді адам адамға емес ақша сенетін заманда, болашақ бәрі ақылға сенетін заманға алып келеді. Білімге сенетін, интеллектуалға сенетін заман алып келеді. Ақшам түрінді оқысам бұқым, оқымасам бұқым, бәрі диплом алам деген ұғымнан арылу керек. Дұрыс айтасыз. Енді болашақ жастардың ұғымында болатын болса, жастардың бірінші байлығы білім болады. Сондықтан мен бүкіл студент жастарға ең үлкен байлық. Мысалға былай ғой, ақшаңды біреу тартып алады. Иә? Дұрыс па? Үйің өртеніп кетеді, машинаң бұзылады. Ал сенің біліміңді ешкім тартып алмайды. Білім сенің жеке меншігің. Банкіден кредит алсаң, қайтарасың, бермесең, сотталасың деген сияқты да. Ал сен біліміңді ешкім тартып алмайды. Ол сондықтан жалпы студенттердің ең үлкен байлығы білім болу керек. Сондықтан мен жастарға білімді болғанын қалаймын. Керемет. Ал енді мен жалғастыра түсем, жаңа қаламақы туралы да бір кішкене айта кетейін. Өйткені соңғы кезде жоқ болып кетті ғой. Барлық газет журнал, ол тек қана Жамбыл облысында емес. Республика бойынша қаламақы өтпелі кезең қиыншылығы болды. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдары журналистердің жағдайы күрт төмендеп кетті. Ең басты мәселе осы қаламақы іш жерде төлемейтін болды. Ал енді бір қуанышты жағдай, мына облыс әкімі Нұржан Нұржігітов министр келгенде осы жерде айтқан етін, осы жерде қаламақыны қайтадан қалпына келтіретін шығарамыз деп, соған атсалысамыз деп. Міне уәде үрдісінен шықты. Ол қазір енді мынау қарамағында бірнеше осы облыста тарайтын газет журналдар бар ғой, соларға қайтадан журналистерге қаламақы төлей бастапты. Бұл деген өте дұрыс нәрсе. Өйткені қаламақы арқылы қаламгерлер өздерінің ой-өрістерін дамыта түседі, жазуға деген қабілеті артады, бірін-бірімен бәсекелестік пайда болады. Газеттің де стилі өзгереді. Мысалы, жақсы шығуға байланысты. Сондықтан бұл қаламақыны қайтадан қайтарғандығы, қаламақыны төлейтіндегі, мынау алғашқы қаламақыны алып жатыр екен, мынау ақ жолдықтар, арай газеті бар, осы жамылдар. Сондықтан біз де қуаныштымыз, енді бізге де жұғысты болсын дейміз. Ал енді жастарға не айтамыз? Қазір жастарға барлық жағдай жасалған. Анау қазақтар айтады ғой, көпті көргеннен емес, көпті білетінен сұра дейді. Сол сияқты мынау қазіргі заманда интернет дамыған кезі, әлеуметтік желіде барлығын оқуға болады. Қандай дүниен, қандай ақпарат, барлығы көз алдымызда. Бұрынғы біз сияқтан ол кітапханаларды арылап, алдын ала тапсырыс беріп, оны сағаттап отырып күтіп отырмайды. Ал оны барлығын осы интернет арқылы алып, арғары өзінің білімдерін жетілдіре беруге болады. Тек қана Қазақстан демес, қазір шетелдерде оқуға мүмкіндік бар. Тек қана білімді бол, оқы, өз-өзіңді дамыт, жетілдір. Сондықтан да жастарға айтатынымыз қалай, мына Қазақстан болашағы осы балалар, жастар екені айдан анық. Өйткені өсіп, өніп, өркендеп келе жатқан Қазақстанда еңбек сіңіру үшін ең бірінші білімді ұрпақтар керек. Білімді болсаң, білікті болсаң, ешқашан жерде қалмайсың. Шетелде де жұмыс істеп, шетелдерде де жаңағы өзіңді дәлелдеуіңе жағдай жасалып жатыр. Олай болса, жастарға тек қана алға дейміз. Қазір енді Қазақстанда Құдайға шүкір дейміз, өз-өзіне келді, экономикалық жағдай дағдап. Әрине, ол бір кезде төмен түсіп кететін, мысалы, әлемдік жүйелер бар, кейбірде баға қымбатталып неғып жатыр дейді ғой. Оның барлығы ол болып тұратын нәрсе, қайталанып болатын. Ал оны бұлдырмас үшін жастардың ой идеялары еді. Жапония нағып дамып кеткен. Міне Жапония осы оқымыстылардың, жастардың білімін өздеріне алып дамытып отыр. Әйтпесе Жапонияда түк те шықпайды, түк те шықпайды. Ал Қазақстанда қаншама байлығымыз шығып жатыр. Оны жетілдіретін, оны жаңа халықтың игілігіне жарататын. Міне білімді ұрпақ болу керек деп ойлаймын. Алдындай уақыттарыңызды қиып келгендер үлкен алғысын білдіреміз. Алдағы уақытта тек сіздерге шығармашылық табыстар тілейміз. Қаламдарыңыз ұштала берсін. Әрдайым биік мінберлерден көре берейік сіздерді. Тек осындай қызықты естеліктерді, тәтті естеліктерді алып отыруға барлық осындай күндеріміз жете берсін деп тілек білдіреміз. Керегімен қатар бір берері, алары мол сұхбат болды деп ойлаймын. Ел ағаларымнан ел ағаларының айтылатын сөздері бізге майдай жарады. Керемет, өйткені сіздер арқылы біз білмегенді, енді көретінімізді білетін боламыз. Көп-көп рахмет сіздерге. Қонақ болғандарыңызға ардақтайын, келесі кезекте спортты айдарымызға берген жөн санап отырмыз. Көріңіздер. Құрметті телекөрермендер, сіз күні бойы сергек әрі көңілді жүргіңіз келсе, сіздерді Fitness Blitz жаттығу залының жаттықтырушыларымен бірге жаттығуға шақырамыз. Ендеше жаттығуымызды бастаймыз. Бірінші кезекте қолымызды белімізге қоямыз, мойнымызды оңға және солға бұрамыз. Оңға және солға. Келесі кезекте алдыға, артқа. Жақсы, ендеше оңға екі рет, солға екі рет. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жақсы, тамаша, келесі жаттығуымыз. Қолымызды алдыға 2 рет, артқа 2 рет айландырамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жақсы, керемет, келесі жаттығуымыз. Қолымызды белімізге қоямыз. Белімізді оңға 2 рет, солға 2 рет айландырамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығуымыз. Қолымызды тіземізге қоямыз. Және тіземізді оңға 2 рет, солға 2 рет айландырамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жақсы. Келесі жаттығуымыз. Аяғымызды ұшына қоямыз. Аяғымызды оңға 2 рет, солға 2 рет айландырамыз. Қолымызды белімізге қоямыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Келесі аяғымызды. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жақсы, тамаша. Келесі жаттығуымыз. Отырып тұрамыз. Қолымызды алдымызға созамыз. Отырып тұрамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығу. Аяғымызды ашамыз. Қолымызды екі жаққа қарай созамыз. Оң қолымызды сол аяғымызға, сол қолымызды оң аяғымызға жеткіземіз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жақсы. Келесі жаттығу. Қолымызды алдыға созамыз. Оң тіземізді сол қолымызға, сол тіземізді оң қолымызға тигіземіз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тіземізді қатырек көтереміз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жақсы. Келесі жаттығуымыз. Қолымызды артымызға қоямыз. Және аяғымызды қолымызға тигіземіз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жақсы, келесі жаттығуымыз. Жерге жатамыз, қолымызды, кеудемізді жерден көтеріп жаттығуын жасаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жақсы. Ендеше, құрметті көрермендер, бүгінгі біздің жаттығуымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Бізде тақырыпты кейін және ауқымды түрде ашалдық деген ойдамыз. Бізге берген уақытта келіп қалыпты. 2 сағаттық эфирде көз ашымғанша өте шықты. Біз бүгінгі тақырыпты бізде студент болғанбыз деп алған етіміз. Келген қонақтарымызда өздерінің қызықты сәттермен, тәтті кезеңдермен бөлісіп, ой пікірлерін білдірді. Тіпті әріптес екеуміз танымдық, тарылымдық деректерді айтамыз деп дайындалып келгенбіз. Қонақтардың көптігінен, айтылған әңгіменің көптігінен, естеліктердің көп болғанынан өзімізде, эфирге өзімізді арнаудың өзі бір жетпей қалды. Енді сіз студентсіз. Бұл мүмкіндіктер мекенін, яғни сізге берілген мүмкіндікті барынша тиімді және пайдалы өткізуге тырысыңыздар деп тақырыпты қорытындылағым келеді. Ардақтағайын, дүйсенбі мен жұма аралығында сағат таңғы 8-ден кешкі сағат 8-ден 10-ға дейінгі біздің Рауан бағдарламасы Жамбыл телеарнасындағы эфирді өткізіп алмаңыз. Күндеріңіз сәттілік пен берекеге толы болсын деп тілек білдіреміз. Тек келесі кездескенше, амандықта, саулықта жүздескенше. Ертең тура осындай уақытта жүздескенше, аман сау болыңыздар.